5-ci qonağın kelgen İskender Mirza qalamat bizinge. Artıngız qoz bir ana bir bitpigin sipittingiz bit. Ауыздарын жабындар. Ауызың жауып отқанға рахмет. Мирек Мырза, сіз сияқты адамдар аз ғой. Көп. Мен келіспеймін ақшаны ойлай ермейді деген. Мен мына затпен келісемейтін сияқты ма? Мен келіспеуге рұқсат етіңіз. Жеп қабедім тәтті де. İskender келісбейді, ол келіспейді ғой. Омар Жәлел ағамыздың алдында отқанда өзгертер сездім мен. Тұрматтай береді. Сүйіктісіне айлан салмайды. Айлан салады. Айлан салмайды. Бұл жерде мында 5 минут кетті. Кетті. Сұйықтады, пока сол мен. İzin yol oldu mu? Nakdaundan mı ki? Ne etmiş? Nakdaundan hiç yemedi. Berm. Ah, hep çıkardı o. Армысыздар, құрметті көрермендер, мінекей көп ұзамай біз қайтадан оралдық. Енді қайтадан төртеуміз, бесеу емеспіз. 5-ші қонағымыз келмей қалды десек, немесе тура келмейді десінші ғой. Еле 5-ші қонағымыз қасымызда отыр, бірақ қыз көрмедісіздер. Еле, еле көрмедіз. Еле 5-ші қонақтың келген Искендер Мырза қаламат десең. İskender'a koyuyor şimdi de var. Ne yapıp katayıp oturdu? Su. Bütün ananın komentarıydı. Söz jüreğim ağırıp, son oğuğa tura gelip atır sizin aslında komentarilerde. Dün ben katayken yok mu? Ben anakısın tüsünüge tırsıp oturdum o. Tüm saat 11 o jür. Ben ana azanda yerde tırgan bana abden bir batarik uyuşup atkan kez. Sonra bir denge kosatın iştenge körgen yok mu ben? Jaygana tıңdayın dedim, tüsünüge tırstım bol. Şundan dedin. Жо шундай да тұрмын, ол жерде ондай бір ештеңе жоқ. Құлан Мырза жаңағы, кімде жаңа төрт мезгіл деген абайдың өлеңдерін оқып кетіп, біраз кәдімгідей әсерлендіңіз. Артыңыз қоз, бір ана бір бетпегін сипаттыңыз ғой бүйтіп. Иә. Қалай болды? Жалпы мәке ұнады ма сізге? Ерекше формат, бірақ бес адам кішкене не істеу екен, мысалы мына жерде біз төртеуміз болған кезде бір біріміз жақсы түсінеміз, тақырыбымыз бір и толықтыра аламыз да. Ана жерде мысалы 5-ші қонақ келген кезде мен ойлаймын, келесі жолы ол форматты бір адам, екінші адам сұхбат аласаған дұрыс сияқты. Одан айтады, сіз алып Омар ағамен бірге сұхбат алғаныңызда кішкене көбірек атау. Мына жерде Искендер Мырза, біз Құлан Мырза ішеміз, неге отырғанымызды негізі қатты түсінбедік негізі. Сұрақ, ол сұрақ ашық күнде қалды. Ол сұрақ әлі бар, әлі. И көрермендерде де бар ол сұрақ, Искендер Мырза. Жоқ, мен ана ойлаймын да, қазір осы көрермендер, қазір осы жерде прям комментарий жазуға болады. Біріншіден мынандай формат дұрыс қалғаны дұрыс па дұрыс емес па, бірақ одан бөлек біз негізі ше, мәке, мен өзім жалпы ойым осы каналдың барысында біз мынандай бір абайлап сөйле деген бір жоба жасағым келеді меніңше. Абайлап сөйле ғой, ат қоюдан білесіздер қатты проблема жоқ. Бірақ неден мақсатым мынандай, енді қазір абай танушылар бар, әртүрлі абай танушы бар. Мысалы үшін Омар Жәлелден басқа да абай танушылар бар ғой. Әртүрлі абай танушыларды шақырып, е, абайдан 45 қара сөзін немесе мен өзіме там ұнайтын кейбір не түсінбеген жерлерім бар ше. Сол мысалы үшін абай айтады жаңағыдай, ғылымды көздеп ғылымды іздеп дүниені көздеп екі жаққа үңілдім деген сөздер бар. Анау сөздер енді түсіну керек қой, ол не айтқысы келген. Сол абайлап сөйле деген бір подкаст жасағым келіп жүр. Соны егер қолдау көрсетсеңіздер төменде комментарий жазып. Негізі өте қызық. Омар ағадан өзім шыны керек анау өзі сол жерде отқанымен кейін бағдарламаны қарап шыққан кезде көп нәрсе ана кете алмай қалдым кәдімгідей. Өзіме екінші рет тыңдағанда, үшінші рет тыңдаған кезінде көп ақпарат ала береді екенсің да. Керемет, сондықтан мен ойлаймын ол рубрика жалғасу керек. Себебі абайды тану әлі көп нәрсе керек екен. Мысалы біздің командадағыларда одан кейін бағдарламадан кейін сөйлесіп жатсам, абайдың өлеңдерін оқыдық қой, оқымаған жоқпыз дейді. Бірақ осыншалықты терең кірмептік дейді да. Ана сөздердің мәнін ашпаптық. Сондықтан абайға деген махаббатымыз одан да көбейді. Сондықтан мен ойлаймын ол жаңағыдай сіздің осындай бастамаларыңыз абайды одан да қатты жақсы көруге, ана тануға. Бірақ сіздің продюсер ретінде бізге осы бюджет бөлуіңіз керек. Поддержка беремін, пожалуйста. Мынандай бір зат бар сияқты, мысалға сіздер біздер неміз ғой, біз бәрібір бұрыннан араласып жүрген адам болған кейін біз көп бір позициямыз ортақ та, пікіріміз, мүдделеріміз. Сон бірін бірімізді андай іліп кету жеңіл. Бірақ ол сырт көзге андай бірін бірін бөліп жатқан деген сияқты көрініп қалуы мүмкін да. Мысалы сіз менің не айтқым келіп жатқанын мен айтып болмай жатып түсініп қоясыз да, сонда іліп кетесіз. А анандай кезде мысалы өзге пікірлес адамдар келген кезде, басқа алаңнан дейікші, бұл жерде сырт көзге андай болып көрініп қалатын сияқты бір пікір талас. Ой жарыстыру. Сізда бір ой жарысы сияқты ғой ше. Ана жерде мысалы менде көп сұрақтарым болды да Омарға. Бір тақырыптар түсінуде, бірақ ол мен қазір қоятын болсам, ана жерде бір ана бір тырнақ астынан кір іздеп отқан адам сияқты болып қалатын едім да. Иә, қарсы шыққан сияқты болып қалатын едім. Одан да үндемей қойған дұрыс деп ойладым да. Өте өте орынды, рахмет. Ана исламда айтады ғой, иә жақсылық айтыңдар, иә ауыздарын жабыңдар дейді анау. Сөйлем үндеме деп айтпайды. Бірақ ауыздарын жабыңдар дейді, сондықтан сіз осы хадиске амал еткеніңіз үшін Алла разы болсын дейсің ба? Ауызың жауып отқанға рахмет. Бүгін сыйлықтар беріп отырмық, қараңыз, сыйлықтар мәке не қылдық, кітаптардың деген төменде 100 долларды жіберді, мәне чек.
жолу жибет чек мегесе ойлап қалмаңыздар, біз ақша бермейміз деп беріп отырмыз. Ойлап қалдым ғой, бірде. Ойлап қалдыңыз. Бүгін мен ойлап отырмын. Бүгін тақырыпта бүгін мықты керемет сыйлық болды. Тоже бір кітап. Енді оны соңында айтамыз. Қандай кітап болады? Соңында шын көру керек, сол кезде ғана білесіздер. Бүгін тақырып қандай мәке? Тақырыбымыз бүгінгі енді өткен жол бір кішігірім басшағын ашып кеткен болатынбыз. Омар аға мен кездесу барысында мына жапондықтардың әдемі сөзі бар. Шакунин деген. Нихао дедің бе? Мен де бір сөз айтып қалайын деп қойдыңыз. Lexus Camry деп қойдыңыз шығар Японияның бір сөзінен. И сол шакунин деген сөз бар жапондықтарда. Ол өз ісінің шебері деген білдіреді. Мысалы, себебі біз қазір көріп отырмыз, мысалы, кеше Стамбулға бардық, көрдіңіз ғой. Таксистпен сөйлесіп отыр. Ана жерде ғана таксистен қошмар сұрап отырды. Аға, қанша жыл жұмыс істеп жатсыз дейді. Е, мен новичокпын дейді. Жаңадан біраз көп болған жоқ дейді. Қанша жыл десе, 10 жыл дейді ғой. Яғни, ана 10 жыл жұмыс жасап жүр, әлі өзін жаңадан бастап отқан таксистпін деп қойды. Я жаңадан бастағаным көп болған жоқ дейді қара. Бастағаным көп болған жоқ. Бірақ соған қарамаса да үй алдым, квартира алдым, баланы оқыттым деген әңгіме айтты да. Бұл жұмыс берекелісі туралы әңгіме айтып жатыр ғой жедеш. Ойлап қойым, мәссаған бізде 10 жыл емес, примерно бір 10 күннен кейін елге ақыл айтады. 2 айдан кейін курс бастайды ғой жол. 2 ай болса, 2 аптадан кейін бір курс бастайды уже. Одан кейін барып 2 айдан кейін ол уже айтамын десе, мастермайнд ашады. Жоқ, анау тағы қымбат сата бастаймын ғой. Жоқ, мәкесіз. Одан кейін 3 айдан кейін жеке көшіп қалады. Жеке көшіп қалады. Жоқ, мәкесіз дегендей. Қаттан қалдыңыз, иә? Жоқ, мен шынымен таң қалдым. Өйткені 10 жыл дейді. 10 жыл мен әлі новичокпын. Сол үшін әлі менің келесі деңгейдегі таксилерге көтерілу. Көк түсті, біз сары түсімен жүрміз, көк түс деген оларда уже қымбаттау дейді такси екен. Неге соған өтпейсің десе, әлі мен новичокпын ғой дейді. Қанша жыл десең, 10 жылмын дейді. И сол кезде мен ойланып қалдық та біз шынымен мысалы біздің қоғамда яғни қазір көріп отырмыз ғой барлығы тез байып кеткісі келеді яғни ана уже бір нәрсені үйренбей тұр оны уже айтқан кезде сол саланың маманымын дейді ана голдуарлардың иә 10,000 сағат заңдылығы қайда кетті яғни бір саланың шебер болу деген мүмкін біз соны ұмытып қалған шығармыз мысалы қарақшы мәке осыған бар ғой байланысты мына біздің қазір мысалы елдер курс өтеді ғой иә курс өтеді, там 7-8 сағатта там мынаны үйретемін дейді 7 күнде там мынандай бір мамандықты игеріп аласың деген курстар бар ғой или болмаса біз там мастер класс 2 сағатта айтып береміз деп біз айтамыз например осы тетіктемей ма қалай ойлайсыздар осы адамдардың басында бір иллюзия или мына миллениалдардың осындай миллениал деп кімдердің жаңағы поколение Z дейді ғой жас ұрпақтардың жалпы тенденция үрдіс соған бара жатыр ма или қалай мен бір жағынан ойлаймын мысалы маркетолог ретінде негізі мысалы сіз соны айтасыз ғой 2 сағатта мынаны үйретемін дейсіз да көбінесе сіз қоғамның сұранысына сәйкес сіз ұсыныс бересіз ғой. Конечно, ошай 90 күнде десең келмейді ғой. Иә, 90 күнде десең сіз точно ол адам келмейді. Ал оған жаңа 2 сағатта десең, а деп адамдар қызығады. Яғни қоғам уже қазір мысалы уже сұрап атқаннан кейін компаниялар бизнес оның қажеттілігін жаңағы қанағаттандырды. Мен просто ремарка ретінде айтайын, 2 сағатта деп айтамыз. Мысалы мен айтамын да, 2 сағатта $1000 интернет арқылы $1000 табудың бес қабілеті деп айтамын. Бірақ ол жерде түсіндіремін. $1000 деген не ол? Кәдімгі $1000 ма, то есть бұйырдегі негізде көп адамдар осыны мастер-кластарына негізі түсіндіріп айтады. Просто көп кісілер сонда мастер-кластқа қатыспай жатып, ана атын көреді да, елдің бәрі тез ақша тапқысы келеді, анау ненің таргеттің астындағы рекламаны оқысам барған мәкем, отдельный бөлек менің комментарияда оқысам, бөлек маған көңіл көтерудің бір несі да, өтірік дейді, қатыспай жатқан адам қалай өтірік дейді сондайшы. Қуаныш мырза соны айта кетейін, жазып қойыпты да, мен бір рет көргенмін, қазір мен скрин қойсам да болады. Жазып қойыпты енді өтірік. Лохотрон деп жазып қойыпты қуаныш мырза. Айтшы. Сөйтіп несіне кірдім, аккаунтына кірдім. Сөйтсем бір гиф ойнатқанда, сөйтіп гиф ойнатқанда шарты мынандай екен. Жаңағы пост қылып машинаның суретін салу керек. Ана жігіт вообщем ананы толтырып тастаған ғой парақшасын. Есімде. Енді сұрақ кім лохотрон? Өтірік кімде? Өтірік қара өзі гифке қатысады. Мен сіздің есімде салғаныңызшы. Мәке анау лента бар ғой, бүйтсең бар ғой. Тұр кете береді ше. Ана бір машинаны сала берген, оказывается, бір рет қанша рет салсаң сонша рет болады деген ғой. Сала берген. Сөйтеді де өзі ішімен де сондай қатысып тұрып, тегін мастерге қара, мастерге тегін. Не сылақатырым болатын белгісіз болып тұр ше бердіш. Мен түсінем ақша сұраса, иә. Там ештеңе жоқ, 2 сағат онан баса шығып кетесің, проблема жоқ. Бірақ лохотрон деп алып, не лохотрон дейді, бұны жоқ, бұны неғып жатқан жоқпын, әңгіме мынау. Осы бір тез ақша табу үрдісі ескен аға мәке, сіз енді бізге қарағанда көп ойланасыздар ғой кішкене. Ол қайдан шықты бұл идея? Или жаман жақсы емес пе? Қалай бұл вообще? Бағана пост оқып отырмын да, Кореядағы қазақтар жайлы. Яғни жаңағы Кореяға барып жұмыс жасап, ақша тауып келіп жатқандар. И сол жерде бір жігіт өзін айтып жатыр. Мысалы мен мына жақта уже бірнеше жыл болды, 2018 жылдан бері жүрмін дейді. Кореяда. Иә. Егер мен документ жаңа заңды бұзғам дейді, бірақ мен қазір елге кетсем, мен Кореяға қайтадан кіргізбейді дейді. Сондықтан мен мысалы бұл жақта бір жылда Қазақстандағы 2-3 жылда табатын табысымды табамын дейді мысалы.
Оо, мен любимый тахрым болмак экен да мен. Иә, бирок одан кийин ул жаңгы жогору билим бар. Ана жигиттин мисалы да. Бирок ана жака барып, азыр жаңгы курулуш жумуштарына күндө өздөрүндө биржа деген жер болот экен. Бара деген ошо жерде. Бизде баяда болчу эле го? Иә, бизде анау Алтын Ордонун арт жагында бар го, Карагалпактар нелер турат го, барып таңертең барып күндө жумуш бар деп келет го. И ошо жерден кеп жумуш жеринде алып кетет экен казактарчы. Үлкен айыл кишилер бар дейт ана жерде, үлүнес деген инженерлер жүрмүз. Ана жигит өзү инженер экен. Аяктаган эсмен. Энди караңыздар мисалы, окууну аяктаган. Мисалы, э? Бул жердеги кинали ким экен деп санамак койдум. Бираз комментарий карасаң, баары айтыр жогору жака жиберет мисалы. Мемлекеттик кинали, анау кинали, мынау кинали деген сыякты. Бирок шынымен жаныңа ашыйт да? Канча казактын жаштары сондай мыкты-мыкты да мисалы. А несинен жаныңа ашыйт? О? Жок, со жака барып, ана жака барып, сондай кыйын жумуста жогору окуу бүтүргөн, өз саласынын маманы болуп, мына жерде мүмкүнчүлүктөрдү көрсөтпөй аткан эле биз айылча жумуш жасап жатырбыз. Соларга жаңадай не ретинде калай өзүн сатууду, мисалы, калай жаңагы көбүрөөк акча табуу мүмкүнчүлүктөрүн көрө алмайтындай. Эле мен түшүнбөдүм да өзүм шын мен айтып берейин. Менде туура ошондой кейс болду Америкада. Америкада жүрмүз, жаңагы неде катылышпасам Американын астанасы Филадельфияда астанасы деп, Филадельфияда жаңагы тәуелсіздік несі декларациясы қабылданған үлкен сондай бір жер деп рекламасын көріп Филадельфияға бардық. Қасында Әлшер Елікбаев бар, Дархан Мырза бар, сосын барып кім бар? Джей Шетти бар біздің, Джей бауырымыз. Сөйтіп Америкада аралап жүрміз, кейін 14 күндік үлкен тур енді, аралап сөйтіп жүрміз, сөйтіп неге келдік? Нью-Йорктың жанына Флорида деген жаңа Филадельфияға келдік. Сөйтіп отырып жаңа бір подписчик енді менің ба Әлішер Мырзаның ма білмеймін подписчиктің кездесуге шақырды. Сосын бардық, сәл кешігіп бардым ана жерге. Сөйтіп отырсам жаңағы андай ғой, вот келдім осы Америкаға, жұмыс істеп жатырмын, күйеуім кондиционерді орнатады дейді. Сосын орнатады, и типа айына сол жақтың Қазақстан ақшасымен 5 миллион деген 2 миллион деген табады екен. Конечно, мықты. Бірген бір өйтсе, мен Америкада 2 миллион дегенде кондиционер орнатып табасың, значит, Қазақстандағы сорлы төлемейді ондай. Біздің еңбегіміз, вообщем, ума заключение мынау. Біздің еңбегіміз бағаламайды дейді. Сөйтсем, ана әйел, әке. Америкада оқыған. Әйелі, жаңа әйелімен сөйлестім, күйеуі келемады. Күйеуі Англияда оқыған. 5 жыл болашақты оқыған, болашақ біткеннен кейін кетіп қалған ғой, сонда байқашы. Типа, госкомпанияда жұмыс істедім, ақшасы аз болды, ана болды дейді. Сосын тұрдым, айттым, жаным қара. Давай объективно салыстырып көрейікші бір дедім да. Америкадағы 2 миллион теңге бұл Қазақстанның примерно 500-700 мың теңгесімен бірдей. Неге? Өйткені сен, например, Америкада 1.5 долларға тұратын, жаңағы, мысалы, Филадельфияда 1.5 долларға тұратын пәтерінде сен бізде 150 мың теңге аласың. Ну, примерно 1.5 доллар деген 700 мың теңге болады, ойлады, 3-тен 1. Енді 2 миллионның 3-тен 1 сондай болатын болса, демек сен онда 450 мың теңгеге тұрасың. 100, значит, 450-500 мың теңге деймін да, 700 мың теңге болады, деймін. Егер деймін, сен Қазақстанда деймін, Қазақстанда деймін. Тура сонда кондиционер орнатып көрші, осы біліміңмен. Осы біліміңмен, осы подходпен, осы дүниетаныммен егер Қазақстанда сен кондиционерді орнататын болсаң, мен саған гарантия беремін, 700 мыңды спокойно 1-2 миллион теңге табасың деймін ба? Сөйтіп ана біледі тұрып, ол жақта күледі ғой дейді. Туысқандар, достар күледі дейді. Айтамын дейді, жаным, сен деймін ба, вообще қалай? Сен онда сен почему тут Қазақстанда еңбегіміз бағаламайды дедім, қайға бұрып алдың деймін да. То есть ана подмена понятиями дейді өткенде сіздің жаңағы мүйіз туралы телефон туралы болды ғой. Өт анау нелер түсініктемелерді бүйтіп бұрып алғанда ананы тыңдасаң байқұс анаар чуть ли не политический убеждение сұрап жатыр ғой, политический босқындық сұрап жатыр, как будто біздің елдерге бұл қинаған сияқты Қазақстаншы, и бүкіл Қазақстан соны жаман. Сосын айттым, айналайын дедім сен Қазақстанда дедім, мен во-первых Қазақстанның андай бір саяси жүйесіне фанат емеспін дедім, но бірақ ақтағы қараны қара деп айту біздің парызымыз ғой дедім. Мен қара жұмыс ғой, мен ауылдан келдік. 2015 жылы мәке мен мұғалім болып жүрген адамға 68 мың теңге, ну жарайды, кішігірім жұмысым болды, неғым болды. Қарашы, 5 жылда 6 жылда бүкіл 6 жылда көп еңбек, 6 жыл деген қарап отырсаң көп сияқты. Таксистің қасында полчаса, мен әлі таксистің қасында, мен новичок баламын ғой, мен таксистке анау таксистің шай тасып жүру керек та. 6 жылдың 3 жылы ресторан, 3 жылы мынау жұмыс. Қарашы, бүкіл қазақ халқы алақанына көтеріп, енді былайша айтқанда әншілердің сөзін айтайыншы, енді бүкіл жаңағы оқырман болсын, басқа болсын келді. Аналардың білімі әлдеқайда жоғары. Проблема қайдан туындайды? Бұл кісілер Қазақстанның действительно потенциалын дұрыс көрмеген. Мен көрген жоқпын, что Қазақстанда жұмысты бітірмей дұрыстап, Қазақстанда бір нәрсеге жетпей, басқа жаққа бір жетістікке жеткен адамдар. Аз қараңызшы, қазір кім шыққан? Мысалы жарайды, кім Димашты айтуы мүмкін, бірақ Димаштың өзі Қазақстанда өзі абыройы бар, кәдімгідей танылатын адам еді ғой негізі.
То есть кім бар біздің жайды скриптенттер бар, олардың бары. Бірақ олар өте аз исключениелер да. Көбінесе әншілер. Иә. Сондықтан жаңағыдай мен ойлаймын, Қазақстанда біз негізі кейде көп не қаламыз. Сана Америкада айтып беріңізші, налогты қалай неғып кеткеніңіз. Америкада налогтың несін көріпші? Сумасын. А, иә, анау бір қарындасымыздың кездескіздік, сөйтіп ана кісінің жаңағы айтады да, Америкада тауып отыр, ана Кремний долина дейді ғой, алқабында. Apple деген компания жұмыс істейді. Иә, Apple деген компания, ешкім білмейді, Apple деген бір. Қақтығыңыз сізді біледі. Apple деген компания жұмыс істейді. Қандай компания? Ойбай, ойбай, біз білмейді екенбіз деді. Сөйтіп сол жаңа Apple деген компания жұмыс істейді. И анау айтады, мен тапқан табысымның 40% налогқа төлеймін дейді. Бірақ 40% сен өз үлкен табыс табады, 40% налогқа берем дейді. И квартира саны қанша? 4000 долларға мен енке аламыз деді. Yeah. Еші оны скидкамен украиналық мигрантқа дейді, соған скидкамен келістік дейді. 4000 долларға. Енді ойлап көрді, нянкаға ай сайын 4000 доллар төлесін, еші квартираң бар, қанша мыңға. И осы жерде ең қызығы мысалы, сондайларды көрген кезде, мысалы, Қазақстанның 3% налогымен, мысалы да, бизнеске төлейтін ИП ретіндегі. Және оны еще 3 жылға отменалық бергенмен, неге саған қазір мораторий беріп, тексермейді, төлемейді несімен. Қалай сен Қазақстанда бизнес жасау мүмкін емес деп айтасың да, мысалы? Жоқ, мен Ескендір, ой, Мерек мырза бұған не айтамын да, қынжылмаймын да. Например, қазір алда отқан адам, тура Алматыға келсе, тура осындай ойда болуы мүмкін. Алматыда квартира қымбат, ойықта жүріп тұруыңмен ақшаң кетіп қалады деп ойлауы мүмкін. Тура осы логикамен. Бірақ менің қынжылатыным, ол адамдарда бір патриоттық сезім жоқ па деп ше. Мысалы, бір ол ақшаны табады, ол ар жақта жаратып отыр ол ақшасын. А бізде қазір бір ішкі жалпы өнімде адам тапқан ақшасын өз елімізде жарататын болса, ол мысалы қараңызшы, Қуанышымызда сіз өзі айтасыз ғой, мен қазір бір өзім тұрғанмен менің алдымда көмекшім бар, үйде нянем бар, басқа да адамдар бар. Сіз өзіңіз талай адамға жұмыс беріп отырсыз. Сіз талай отбасын асырап отырсыз. Ал қараңызшы, олар там басқа елде тауып отыр, басқа жерде жаратып отыр ғой. Ал бізге дым пайда жоқ. Жоқ, ол ланай ғой. Қарап, бұл жерде патриоттық сезімді сезімнен бөлек. Мынау кісі, біз жармашатқан кісі бар ғой. Не? Арасында успешный адамдардың бірі. Бұл адамға қатты біз вопросымыз жоқ. Біздің вопросымыз мынау. Өзі аяқта кондиционер орнатып жүрген адам. Түсінесіз ба? Орнатпау. Қазақстанда соны орнатса, одан да көп ақша табатынын бір хабары жоқ. Мен Қазақстанның аяқта супер Қазақстанда қалсын деген әңгіме айтқан жоқпын. Мәселен, ол экономикалық тұрғыдан ақтамайды да ол әрекеті ше. Ана жаққа бір жатып алып, ана жерде Қазақстан жаман, андай мындай деп айтады. Қазақстанның жаман жағы көп. Иә, экономикалық тұрғыдан ақтау да мүмкін, бірақ сен сол әрекетіңді түсіндіруде болып тұр ғой мәселе. И мындай бір мысал айтады да, типа білім беру бізде не там больница бір нәрсе. Иә, бар енді мойындау керек біздің Қазақстанда бүйтіп ана жаңағыдай не емеспіз ғой, жаңағы бүкіл нәрсені әдемі қылып түсіндіретін нәрсе жоқ, бар минус бар. Бірақ кімнің жаңағы Тиньковтың әдемі сөзі бар еді. Из-за того, что все умные люди занимаются, ну, там, типа банком, юристом, дейді да, сантехник у нас всегда тупой дейді да. То есть осындай бір простой адамдар, простой жұмыстармен, қарапайым сантехника сияқты жұмыстармен, ана өте төмен квалификацияда адамдар айналысқаннан кейін, өйткені олармен ешкім айналыспайды ғой. Енді Тиньковтың сөзі. Сол үшін біздің убогий сантехника дейді да. А кімде дейді? Жаңағы батыстағы сантехниктер қарасаң дейді. Во-первых, оларда көп нормально алады, біріншіден. Екіншіден әдемі жұмыс жасайды дейді. То есть айтайын деген нәрсе, бізде мынау проблема туындайды да, мәке жаңағы шеберлікке байланысты ше. Мен мына нәрсеге мен түсінбеймін. Мысалы үшін, типа, бір рет Әлішермен еркеміз сәл ерегісіп қалып жатамыз. Мынандай қылып, неге байланысты? Типа, ЛГБТ-ның толерантностына байланысты ше. Типа, толерант, айттым Әлішерден. Ол енді өте толерант адам, мен қатты вопросым жоқ. Сен дедің да, ЛГБТ-ға деген толерантностты адам эволюциясының бір бөлігі деп қарамашы дегенмін да. То есть сен дамысаң, дамыған адам болсаң, сен ЛГБТ-ға жақсы қарауың керексің, дамымаған болсаң адам ретінде. Сен жаман қарайсың деген болмасаңшы деймін да, ол емес қой, подход ондай емес қой. Сол сияқты бізде мына жерде мынандай бір не бар, типа үлкен креслоға отыру, қараңызшы, үлкен креслоға отыру, болмаса билікке келу, болмаса бір парламенттің, бір білмеймін, депутат болу, басқа бір сондай бір мемлекеттік қызмет жетістік иерархиясының бір бөлігі болып қанына маған таңқалдырады да мені ше. Өз ісінің шебері болып жүрген адамға барып тиесің да, сендей адам депутат болу керек қой депші. То есть біз құртамыз да, то есть көрермендер, менің басымда қатты ондай нәрсе жоқ, бірақ көп адамдардың басында осыны көремін. То есть билікте болу, мемлекетте жақын болу, мемлекетті басқару деген нәрсе, бұл бір жетістіктің бір бөлігі болып кетпеу керек қой деймін, осы құртады ғой біз ше. Ана жігіт не үшін ренжіп отыр? Өзі бір Самұрық-Қазынада бір жұмыс істеген, сол жерде ол бағаланбаған үшін кетіп отыр. То есть ол как будто бір бағалаудың бір пигі сияқты да. А хотя сол контейнер үшін айналыса берсе де болады ғой деймін да. Жаңа сіз шеберлік деген сөзден шығып отыр ғой. Мен мынаны ойлаймын, Қазақстанда
шебер болған любой адам, мәке, любой, любой. Қазір біз енді успешный адамдардың бір кім Санди Бексерға визажист. То есть қазасына кім баяғанда қараш, қазір кім Ескендірден ерен келетір, мануалистен келетір. А мануалистке бір ай жазылған, там, санайым 2-2,5 миллион деген табатын мануалист. Жақ, кемі. Мен таныс психолог, мой вообще хит деп қазір жаңағыдай. Ода несі көп, проблема жоқ. Е, жаңағы запись көп алдында. Одан кейін барып там любой там массажист бар бізге келетін Ләззат ханым. Мен санайым миллион теңге мәке. Иә. Бәріміз 300-ден жаратамыз ғой. Мен сізге айтайын, мынаны сәтін. И бұлардың нелері бөлек та. Бір жақсы бэкграунд. Жаңағы, жаңағы біреу там шетелде оқыған, біреу оралман, біреу орыс, біреу әйел, біреу еркек. И қарайсың да, заман бар біздің жаңағы парикмахер. Өзім біздің неге кеткен, екінші онда оқып жаңағы парикмахер болып жүрген ғой. Өзінің точкасын ашып кеткен. Қараңыз, мен көрген жоқпын. Бір адам шебер болып, мәке, ішімен шебер болып, өзінің нәтижесін алмаған. А, мынандайлар бар, жаңағы жұмысын көрсете алмайды. Бұл жерде жаңағыдай упаковкасын шығарып жатыр, жаңағы жеткізе алмайды. Олардың да бүйтіп жаңағы жұмыс, жақсы жұмыс істесем болды. Мен адамдар өзін өзі бағалау керек деп ойлайтындар бар. Ол үшін жаңағы біздің сату деген сабақ көрсе болатын шығар. Осыған келісесіздер ме? Қазақстанда шебер болса, қараңыз, кез келген салада. Абай Омар, дизайн, графический дизайнер деген адамның өмірінің 99.9% адамның өмірінде жоқ мамандық қой. Логотип 1 миллион. Иә. 1 миллион еще там ана жерде ол не қып отыр? Осы келісесіз бе? Мәке, сіздер қалай ойлайсыздар? Шебер болған кез келген адам өз орнын табады қоғамда. Иә, өз орнын табады. Ана не есіме түсіп тұр, сіз айтқаннан. Алтын біз қап түбінде жатпайды деймін, мәтел. Егер мысалы сол алтын біз деген шеберлік деп алатын болсақ, мүмкін е? Шеберлік деген не ол? Ну, менде осы мазалап отыр, қараңыз, мен бір заттың қалай істелінетінін мысалы бірдеңке білдім, мысалы сабақ беруді. Немесе жаңағыдай білмеймін, етік тігуді. Енді әртүрлі зат болуы мүмкін ғой. Шеберлік былай салат ала алмайтын сияқты да. А оның ішіне сату кіре ма, соны кірмей ма? Келеді, әдемі осы сақыр ташы қып анаға. Кіреді. Жоқ, мысалы ең бірінші шеберлік деген мысалы Шакунин деген несі, ұғымда, сенің өзі конкретно қойылатын талаптары бар да. Мысалы, сен яғни бірнеше жыл ол салада жұмыс жасау керексің. Яғни одан кейін сенің өзің біраз сол саладағы біраз анау тәжірибең болу керек. Өзіңнің сенің портфолиоң болу керек. Ол сала бойынша сен иә біраз уақыт, а? Портфолио деген? Портфолио жаңағы нәтижелерің ғой. Вот. Иә, сенің нәтижең болу керек және сенің анау қоғамға пайдаң тию керек деген де, мысалы. Және сенің нең өз жұмысыңды сүю керексің. Негізгі нәрсе. Иә, негізгі нәрселердің бірі осы сүю дегеннен басталады да. Вот осындай талаптары бар Шакунинің несіндегісі. Біздегі қараңыз, жаңағы неге байланысты? Бізде көп шебер болып жүрген адамдар ғой, шебер болып жүрген адамдар, білесіз бе, негізгі проблемамыз қандай? Жалпы негізі, қатты ұнайды осы несі концепция бар ғой, бұл қызметкерлерге, бізде қазір көріп отырған интернет маркетолог болатын болса, вообще айырмашы жоқ, видеограф, там, дизайнер, еш айырмашы жоқ. Жақсы ақша табатын қызметкер, жақсы ақша табатын компания деп айтайықшы, немесе жақсы аз ақша табатын қызметкер немесе компанияның арасында айырмашылық біреу. Неге плоскостьті ойлана алу қабілеті? Біреуі процеспен ойлану. Ол процесс сүю деген емес. Процесспен ойланады біреу. Біреу нәтижемен ойланады. Қараңыз, процесспен ойлану деген қандай? Мынандай адамдар болады. Қуаныш болса, мен айлығым көтеріңізші деуі мүмкін. Окей, хорошо, не үшін? Не үшін? Өйткені мен азында сағат 8-ге келемін. Суббота күні мен отырамын офиста. Жұмысқа кешікпей келемін. Бүкіл тапсырмаңызды орындаймын. Қараңыз, бүкіл оның басқа еңбегінің нәтижесі бұл не деп ойлайды? Бұл менің процесспен ойланады. Мен өткенде барғанда там, грубо говоря, мен қиналып жүрмін сіз үшін, и көп қиналған үшін маған ақша төлеңіз. И компанияларда кейбір кісілер қазір курс сатып жатыр, байқап жатырмын. В основном бүкіл әңгіме процеспен ойлану. Процесті сүю бөлек нәрсе қайтадан айтайын. Екінші плоскость бар, бұл нәтижемен ойлану. Нәтижемен ойлану деген қара, бұл процесті сен сүйесің бұл жерде, ойланбайсың, сүйесің. Бірақ сен уже нәтижеге жұмыс істейсің да, то есть нәтиже беруге. Мысалы үшін, кешіңіз былай ауыстырса бола ма? Процесс дегенде қазір ана басқа тақырыпқа кіріп кететін сияқтымыз, а? Санмен ойланады, олар сапамен ойланады. Қалай? Мысалы, процессте мен деп отқандар, олар санмен ойланады. Мен жұмысқа мынанша рет келдім, мынанша рет отырдым, яғни ана әр неге плюс санап отырады ғой. Алар сол әрекетінің сапасымен ойланады. Иә, солай да болады. Олай да болады. То есть, немесе әрекеті нәтижеге апарады, мысалы, жаңа сапаға, нәтижеге әсер етеді. Сол сияқты мысалы үшін косметолог болуы мүмкін. Ол әдемі қалай деп айтсақ, әдемі мұқұл салуы мүмкін, әдемі там безеуін тазалауы мүмкін, бірақ саған ол әдемі бет бере алмайды да. То есть мысалы үшін бізде сандуғаш деген мен баратын косметолог баратын, ол кісі
анау кісі қараңыз, и саған лимфа массаж жасайды, и там антибиотиктен керек болса соны салады, бетіндегі жаңағы бетіндегі инфекцияны тазалайды. Анау кісі действительно сенің бетің әдемі болуға барады. Сол шында ол қымбат ақша ала алады, и ода сол шында очередь. А жаңа көп біздің өзін ойынша шебермін, өзінің ойынша мастер болдым деп жүрген адамдар, о көп адамдарда даже бір ортада өнім жоқ қой. Мына нәрсе келісесіздер ме мысалы? Бізде қазір қоғамда мастер болудан гөрі сату бірінші орынға шығып кеткен да. Яғни сен мысалы ана уже маркетингтің күшіне қатты сену, мысалы да, даже біреулер мықты маман болмаса да, мысалы одан да мықты мамандар бар да, бірақ ол өзін сатамайды. Екінші біреулер бар, көп жаңадай көп шығады. Не істейді? Жаңа реклама, Instagram жарнамасы жақсы, бірақ анадан мықты жасай алмайды. Инфобизнес солай болады. Ол инфобизнес болсын, басқа салалар. Кез келген салада сондай. Кез келген салаларда, яғни, мысалы, анау әділетсіздік, мысалы, шынымен уақыт талап ететін нәрсе ғана да бұл жер. Мысалы, мен ойлаймын, мастер деп отқан, ол ұзақ уақытпен бағаланатын зат қой негізі. Шеберлік. Иә, шеберлік деген. Сен себеп сен анау қымбат заттар сияқты көп уақыт тұрған сайын ол күшейе береді мысалы. Тура сол сияқты сен сол салада біраз уақыт жұмыс жасап, өзіңді шеберлігіңді шыңдаған сайын сенің құндылығың өсе бастайды да, қоғамға әкелетін. Яғни мысалы мен ақшамды егер аз ақша тауып отсақ, мысалы мен де, мен өзіме сұрауым керек қой, не үшін мен аз ақша тауып отырмын? Яғни мен значит басқа қоғамдағы адамдарға қажет емеспін, яғни мен құндылығым жоқ. Егер мысалы менің құндылығым немен есептеледі мысалы әр маманның? Интернет маркетологтың құндылығы ол кәсіпкерге клиент әкеп беру мен соның табысын көтерумен есептеледі ғой. Конечно, иә. Тура бағана сайт айтқан нәтиже сияқты. Егер сен біреуге пайда әкеле алмайсаң, значит сенің құндылығың төмен, сол үшін сен аз аласың. Яғни сен шебер емессің. Мынандай логика ғой. Иә, мысалы бүйтіп мүмкін да. Мен сізге сайт жасап бердім, таргетіңіз запуск етіп бердім, үш креатив түсіріп бердім деп айтса. Мынандай мысал қоссақ болады ма? Сан мен сапаға. Қандай бір маман ретінде емес. Кәдімгі бізде маман болғаннан бөлек бізде мысалы ұл, қыз, бауыр, жар деген сияқты да рольдер бар ғой. Мен мысалы әке ретінде алайық. Келдім. Жаңа сіз айтып отқандай, санмен қарайтын болсам да, баламен қарым қатынасым. Так, менде үшеуі бар, үш ұлға мен 15 минуттан уақыт бөлім керек, 45 минут уақыт бөлемін да алармен. 15 минут жаңа сағат қарап отырмын. Мен 15 минутта жаңағы санмен санап отырмын ғой. Қанша уақыт өткізгенмін? Мен екі рет өткіздім, аптасына мен екі рет өткізгім керек, мен екі рет өткіздім. Ол нормально. Мен шойын ойнадым, мен де шойын ойнауым керек деген сияқты. Сонымен мен қаншалықты жаңа сіздер айтып отқандай әке деген атқа лайық боламын. Иә. А неге сен енді екінші бағана сапамен қарайтын болсам да, мен яғни уақытты мүлдем басқаша, яғни мен сол тақырыпта мысалы не айтылды, қандай сұрақтар қойылды, қаншалықты бала ашылды, қаншалықты оның жүрегі жауланды дейтін. Яғни нәтиже мен осылай бір сапаға көңіл бөлетін болсам, әке деген атқа мүмкін лайығырақ болатын сияқтымын да. Тура санология маман болуда да, шебер болуда да. Иә. Санмен ғана ойланбаймыз, сапамен ойланамыз. Жалпы мысалы енді шеберлік жайлы айтып отырмыз ғой, бір салада мастер бол деген. Яғни бір саланы бірнеше жыл бойы жасаған жұмыстарыңыз бар ма? Мысалы сіз қателеспесем ұстаз болдыңыз, иә? Қанша колледж, қанша жыл ұстаз болдыңыз? Үш жыл ұстаз болдыңыз, әлі ұстаз болып жүрсіз. Иә, үш жыл мұғалім болдым, одан кейін барып үш жыл ресторанмен айналыстым. И осы нарықта жүргеніме көп болып қалды кішкене, иә. Одан кейін тағы да былай айтқан кезде мысалы сізді ең ұзақ айналысқан қандай салаңыз бар? Сол оқу бітіргеннен бастап не сияқты білім берудің айналасы. Білім берудің сол салаларға. Әртүрлі көріністе, колледжде, университетте, мектепте сабақ беру деген сияқты, немесе мынандай нарықта сабақ беру, бірақ сол бәрі сол сабақ берудің айналасында ғой. Яғни мысалы, мынаған келсеміз ғой, шебер болу үшін ең бірінші сен өз салаңды жақсы көру керексің. Ол шарт. Айналысып отқан нең бойынша ол салаңды сүю керексің, және сол жерден мысалы потенциалын мен бірдеңе жасай аламын деген сияқты. Анау Роберт Грин жерінде күшті айтады ғой кітабында ша. Чемпион болу үшін енді бастап кезеңде жас балаға сырттан әсер ететін күш бар дейді, ата-анасы және оның тренері дейді. Біраз уақыттан кейін ол бала уже біраз нәтижелер көрсете бастағаннан кейін ол уже өзіне сенімділік пайда болады екен да, сыртқы мотивация ішкі мотивацияға айналады да, болды бұдан кейін маған сырттан ешкім керек жоқ, мен бұл салада чемпион болатынына сенеді екен. Тура сол сияқты біз көбінесе осы анау кезеңге шейін шыдамайтын сияқтымыз да, ішкі мотивация өткенге дейін ше. Бір саланы көреміз, нәтиже болмай жатыр ма? Не істей береміз? А бұл жерде ең қиыны біз ақшамен есептеген кезде қиын сияқты да осы жерде. Мысалы айтасың да, сен өзіңе ұнап тұр, бірақ ақша әкелмейді дейді көбісі. Сол үшін ақша әкелмеген үшін мен айналыспаймын. Онымен айналысуға мен әкешем рұқсат бермейді. Мен сырттағылар менің үстімнен күледі бұған қатысты дейді. Ана Бағдат деген жігіт бар ғой, сонда Бағдат Кук деген инстаграмдағы несімен. Ана жігіт повар бала ғой, историясы ше. Қандай анау сыртта анау таңғы астар дайындайды ана жігіт ше, бірақ сол өзі повар боламын деген кезде күлген ғой достар, ауылдағылар сен дені дұрыс па деген сияқты. Мәке, Қазақстанда қазір құдайға шүкір нарық бос. Иә. И кез келген салада ақша табуға болады. Қандай бір айтайыншы бір странный не бар,
дүбөй бир колка келмейт нерсе. А, я, бул андай болмо мүмкүн. Там бирден болмайт да энди бир неси, бир жаман жери может быть же. Бирок 3 жыл жумуш тий, 3 жылдан кийин кез келген ондай акча таба албайтын сала жок Казакстанда. Кез келген саланы айташ болот. Бирок сонтан да мен ойлойм, бул жердеги главный бас принцип 3 жылга кичине шыдоо керек. 3 жылда кандай нерсе? Бул унайт деген нерсени кароо керек. Бирок энди кээ бир нерсе көрүп турат мысалы үчүн ана бир баланс болуп орто унайт бирок там канчалыкты кыйын адам үчүн ойлоп көрөт да эгер кыйын унайт кыйын бирок акчасы узак болгон болсо аны буну сен ишине айт он так башка унайт не нерсе бар деген сыяктуу бирок негизи айналып келип сол өзүнүн ичиндеги неге келетчи атынет анау ичиндеги сүйөтүн нерсеге келет витуга айналып келипчи элдин баары Илон Маск уксап обязательно миндет түрдө аспанга нени апарып шарт эмес го жана Марска ошом деп айтуу шарт эмес мисалы канач анан жана do what you love деген эңгеме го бул сен өзүң жакшы көрөтүн затыңды издеп жүрүп тым көп убакыт жоголто албайсыңбы анткени мисалы азыр багана сиз айткандай миллениалдар яны былайша айткан кезде карын ачпаган урпак э булар андай го махабаттарды жий алышат го яни мисалы мына бир саат унап калган сыяктуу күчтүү мен осуну болом дейин э жанагындай көрөт ауыстырып жүрөт көрөт ауыстырып жүрөт мисалы биздин алдымыздагы урпак кирген жеринен зейнетке чыгуу деген кагыйда менен өмүр сүргөн болсо оларда 10 жыл сайын жумуш ауыстырсаң андай не бир жерде отурмайсың деген эңгеме айтылат эле го азыр бир жерде 3 жыл отурсаң андай го эмне болуп калды не отуруп калыпсың го деген эңгеме айтылат да энди анан адамдардыкы сөзүбүз андай болуп кетпейби түбү адасуу болуп кетпейби түбү адасууга апарат бул баанагы мээрүк мырзанын биринчи принципи болмагандан кийин бул адамдын устазы болмагыңызды кыйын болот азыр жалпы негизи мен жетистикти эки үлкөн нерсеге мен азыр баалайм бирөө жетистик кылымы жетистик кылымы бул жерде кылым деген нерсе эмне бул бул жерде жылдамдыгы саны технологиялар алгоритмдери аны не кылып көрөт ол берилген например айталык вебинар жасоо вебинар жасоодун өзүнүн алгоритми бар деп болот ол аны меңгерүүдөн катты кыйын нерсе жок анын скрипти бар басы бар аягы бар калай офер жасап сделканы жабууга болот караңыз жетистик кылымы деген бар кылым жанагы калай жылдамыраак сөйгө болот калай орусчага калай жетистик кылымы наука об успехе дейт энди экинчиси бар бул бул өтө маңыздуу нерсе мен даже мен карапайым тилге ауыстырайын бул терең нерсе бул жеңис өнөрү деп аталат өнөр мен кылымдын түйүшкөн нерсеси да булчу өнөр деген нерсе эмне бул өнөр деген нерсе бул кол менен көрүп көз менен сыймайтын нерсе өнөр деген бул былайша айткан кезде искусство дейт го орусча айткан кезде искусство бул жерде эмне керек бул жерде устаз керек да устаз тек гана жетистик кылымын билген адамдар бул жерде бул эми Тони Робинсонун айтатын сөзү мага катуу өткөн сөзүчү мына Робби Уильямс кимге айтчу жакшы актер бар всегда позитивный персонаж ойнойтун бар го Робби Уильямске кажется актер сол актердун асыл бөлгөнү дары ичип өлдүм унутуп калдым кандай немен өлгөн кезде суицидпен өз өзүнө кол жумсагандан кийин Тони Робинсонго катты тийген го анткени досу болгон экен өзү жакшы көргөн бир энди араласкан го анан сол кезде түшүндүм дейт да тек гана жетистик кылым менен жүргөн адамдар яны бир нерсени калай жетүү алгоритм менен жүргөн адамдар түбү депрессия и түбү буну эмнеге кетет дейт түбү артына барып жанагы өз өзүнө кол жумсаган көп ондо көп әншілері бар не бар дейт ал бирок мынау жеңіс өнері бул жерде тек гана устазбен гана болот дейт да ондай устаз болу керек өнөр деген ичине жанагы міндетті түрде акча кірмейді жоқ дейді бул жерде бақытты болу жана сиз сияқты шакунин болып бір өмір бір заттың соңына дейін апара алу деген сияқты нәрселер осы екі компонентті бірге алып жүргенде ғана адамдар ұзын жалғасатын бір нәтиже береді дейді өкүнүчкө орай энди бизде анау устаздыкты кичине абыройун түшүрүп алдык па бир бирден барып артынан барып шакирт болуп жүрүү деген нерсени кээде калып кетти бирок ойлойм осу жанагы мээрүк мырза жанагы ким андерсен деба андерсен эрик андерсен э сонун андерсен андерс эриксендин жанагы биринчи неси да ички бир күчкө айналганга дейин касында бир шакирт бирне болмаса адам энди өзү конечно энди ушкалактап жүрө берет же сондуктан да бир устаздын артына барып ал калай болсун бир бой түйгөн мен ойлоймун ана мастер игры китабында айтады ғой шәкірттік кезең дейді да атақтуу бүкіл нелердин бәрін қарайды да әлемдегі үлкен жетістікке жеткен да Винчиді бәрін қарайды барлығы қарасы ұстаздар болған қастарында яғни бір үлкен мастердің қасына барып соның қасында үйренген істеген и сол жерде жүріп соның арқасында кейін одан да үлкен жетістіктерге жеткен дейді да сіз айтып бердіңіз сіз айттыңыз ғой иә анау адам өзінің бір почеркі пайда болғанға дейін адамға ше суретшілерде көп суреттерді көшіреді дейді да басында копировать етуді үйренеді и содан кейін барып қана соның бәрін дұрыс копировать етіп не істегеннен кейін ғана ұстазын көшіреді содан кейін барып рұқсат береді өзінің суретін салуға оған дейін рұқсат жоқ тек қана копировать ете беру оны жұмыс иә а бізде енді парадокс қай жақтан туындайды да түк білмейтін жас бала ана бір маған ненің шомбай скулда ана бір шымкенттік бауырымыз бар красавчик жігіт
кейс қой, мен өдеген деп қаңғы біздің курсқа келіп. Қат ұнайды соның кейсі бар, анау басында интервью шайға келеді ғой. Несіз дегенде, о, тұрбаған, мен бүйтем, үйтем, рекордтық үйтем, бүйтем деген әңгім айтқан ғой. И уже шайдан кейін келеді, анау жігіт уже салмақты. Ана өзі көрсетіп тұр ғой жаңа видеосын, ана күледі анашы. Ол кезде андай болған, андай болған, қараңызшы. Шайқай бойы айтқанда істеген, просто айтқанда істеші дейді ғой. Анау адамда уже басқаша, баяғыдағы ұшқалақ, анау бір ұшқалақ жоқ. Уже кайтын бұдай ойланып, енді үш ана жерде бір жақсы бір, біріншісі бірінші жұмысым менің алғашқы миллион табым, ну, одан кейін может рекорд жаңартамын деген сияқты ше, ана жерде айтыппын ғой алғашқы миллион табу деп, өзі миллион тапқан ғой жаңағы жігіт ше. Сол сияқты жаңағы бір осы бір шәкірттік кезеңінде өкінішке орай проблемалар туындайды, шәкірттік кезеңін өтпеген, әлі бір жас бала, жас адам, ол жасқа қатысы жоқ оның ше, өмірлік тәжірибесі жоқ, бір саладағы өзін мастер сияқты талап қойды өзіне ше. Жаңдай өзінің почеркі болу керек, өзінің бір несі болу керек деп айтады. Футболды енді бастап үйреніп отыр, бірақ Мессимен салыстырады өзін. Месси херня дейді ғой. Кристиану Роналдумен істейді де мысалы. Сонда жаңа бір біреуді көшіре алу одан кейін бір не туады ғой. Сіз айтасыз ғой, осын деп жақсы айтып жүрміз, қандай да бір бір салада бір жеткен адам екінші салаға көше алады деген қандай? Постоянно айтасыз ғой, не үшін? Табандылықтан ба? Қалай иә? Болған кәсіп. Синтез. Қиын болды. Ол тақырыпқа кішкене ерте сияқты. Менде мынандай қорқыныш болған, өзім таппай қалам ба деген. Сол үшін мен негізі өте көп салалар ауыстырған адаммын ғой. Акиматта да көргем, Нұр Отанда да көргем, жаңа бір компания бар, нөлден бастап көргем, бизнесқа да кіріп көрдім. Әр сала келген кезінде, уф, таптым ғой деген сезім болады да. Біраз уақыттан кейін, біраз уақыт айналысып отырмын, бір-екі жылдан кейін түсіне бастаймын. Что тәлі не то. Бокс клубқа келіп мен ойладым, өмірі спорт жақсы көремін ғой, қазір бокс клубты ашамын, қазір болып жеттім деп ойладым да. Қазір осы сала мен до конца. Жоқ, бір что-то 3 жылдан кейін ана іштегі сезім не то да. И тура сол сияқты менің өмірімде білмеймін мен ешқашан өз салам тап іздеген кезінде ақшаны бірінші орынға қоймаған екен де. Ең бірінші жүрекпен, яғни интуиция ғой. Маған ұнай ма, ұнамай ма мынау. Яғни осы салада шынымен бірдеңе жасағым келеді ме, жасағым келмей ма деген сияқты сондай сезімдермен қойып білмеймін. Мысалы бағана сіз айтып отырсыз ғой, адам іздегеннен адаспай ма деген. Бірақ іздемеген адам ең жаман сияқты да, наоборот, бұл жерде ше. Іздемегенде адасады ғой. Иә, іздемегенде адасады. Мерек мырза, сіз сияқты адамдар аз ғой. Көп. Жоқ, қараңыз. Жоқ, қанашы, қоншымызда бастапқы кезде адам табатын кезде, ода ол жүректі ойламайды, ол ақшаны ойлайды бірден. Вот, осы жерде айтып отыр, қараңызшы, негізі мынандай нәрсе, ақшаны ойлау керек, мен негізі ақша ойламаған адам жек көремін. Жоқ, мен келіспеймін ақшаны ойлай алмайды деген. Жоқ, сіздер сияқты адам аз. Бірінші адам. А мүмкін сіздер сияқты адам аз шығар. Біз екеуміз неміз ғой, құламыз. Жоқ, қараңыз. 2:40 ақшаны ойлайды деп атсыз, а? Жоқ, қараңызшы. Ақшаны ойлайды деп атыр, наоборот, біз. Бұл кісілер ақшаны ойламайды деп отыр. Жоқ. Біз ақшаны ойлайды деп отырмық. Қараңызшы, қоншымызда алғашқы кезде бір адам тауып отыр да, ода жүрек болмайды қоншымызда. Өтірік алдамай қойсын ол адамдар. Ода жүрек болмайды. Ол ең бірінші пирамида бойынша ол әйтеуір бір ақшаны тапсам деп ойлайды да. Енді осы кезде мен айтатын едім, сол кезде сол нәрсені айтуға ұялмайтын бір ішсыр болды да. Ол тест кезеңі ғой. Сіздер айтып отырсыздар ғой, там профессионал болу үшін ол нәрсемен 3 жыл айналысу керек деп. Бірақ маркетинг тілінде бұл тест қой. Бір нәрсені көресің. Мына жерде мынандай мәселе ғой, қараңыз. Егер мен ақшаны шынымен таптым, енді бәріміз андай алғы шарт ақша ғой. Мен соны сіздер айтып отқандай, мен шынымен ақшаны ойлаған болатын болсам, бағанағы шетелдіктер осы жақта да тоңазытқыш орнатып жүре беретін еді. А мәселе онда емес қой. Бізде мысалы ақшаны айту біздің қоғамда немесе басқада бір түрлі да. Керісінше ақшаны айтпағаннан болып тұр деп ойлаймын, жерде проблема. Мен ақшаны қалап тұрғанда, ақша үшін істеп жатқанымды айта алсам, мен кез келген істей бере аламын ғой. А мен жерде не істеймін, өзімді сыртынан бір жапсырлаймын да, іштегі қуыстықты бір деңгейге жапқым келеді. Жоқ, бұл ақша. Қазақ халқына қызмет етеді. Бір мән тауып алуға тырысам да. Неге біз ойлаймыз, бір саланы таңдаса ақша түспейді деген сияқты? Кез келген саланы ақша табуға болады ғой. Жоқ, бір как будто бір айтады да, мысалы сен сүйіктісіңмен айналыссаң өзің ақша таба алмайсың деген сияқты. Жоқ, қараңызшы, бәрі біз қайдан шыққан ой деймін да, мысалы айтыңыз ау, қайсына не үшін адам сүйікті ісімен ақша таба алмаймын деп ойлайды? Жауап болсаңға деймін, тәжірибем болған ақша табу бір. Иә, екіншісі тағы да фундаменталды нәрсе құламыз, айтыңыз. Жоқ, былай ғой, мен сұрақты просто не деп, не үшін адамдар өзінің сүйікті ісімен ақша таба алмаймын деп ойлайды? Обесценивать етеді, өзінің жасап жатқан нәрсесін фигня, елдің бәрі соны жасай алады деп ойлайды. Так, басқа сүйіктісі жоқ. Мен ойлаймын, ақша табу қиын деп ойлағаннан кейін. Ақша табу қиын болғаннан кейін, ал сүйіктісі оңай ғой. Анам басында не жоқ та, сомнение пайда болады да. Мысалы үшін ойлашы, бір инстаграмда бір қызбен танысасың, бір интернетте танысасың, ол қыз туралы, ол қыз болса еркек туралы разница жоқ, бір какой-то образың бар, анау адам туралы. И сен адамды білмеймін там, мысалы үшін жігіт қызбен келетін болса шашы айталық қара, там шашы ұзын деген бір образбен келсең, саған шашы сары, қысқа қыз келсе что то не то деп ойлайсың ғой сен. И сен уже скорее всего ана ойлан, сен тұр, бірнеше адамдар
телефонын өшіп қалды деп ойлаш. И сен шашы сары, қысқа қызға бармайсың сен. Неге өткен сенің басындағы образды шашы ұзын қара қыз барады. И жігіт болса наоборот так, иә? Сол сияқты адамдарда салалар бар. Из-за того, что ақша табу қиын деп ойлағаннан кейін, түсіндіңіз бе? Ақша табу қиын деп ойлағаннан кейін, ол сүйіктісі ақша жоқ, сүйіктісі жеңіл ғой. Ойлайды да, что-то не то, болмайды дей салады. То есть парадокс өрі тудайды ғой. Сонда болды да бізде, ана бизнес модус оқыдым ғой, ең бірінші курстардың бірі, екінші курс бизнес модус болды менде, оған дейін бизнесмейкер деген курс оқығам. И бизнес модусқа келген кезде ақшаға қатты акцент қойылды. Сөйтті де курстағы балалар, бізбен бірге оқып жатқан балалардың бәрі ақша табатын салалар іздей бастады. Бірнеше көреді, запуск жасайды, ақша келмей ме, секіріп кете береді. Сол жігіттер ақша тапты курс барысында, бірақ қазір уже арасында сөйлесіп тұрамыз ғой. Мен ол кезде ондай нәрсе ойлаған жоқ. Мен ойладым қазір бокс клубты қазір номер 1 қылуым керек, бокс саласында мықты не жасауым керек, жоба жасауым керек, чемпиондар дайындауым керек деген ой болды да менде. Бірақ кейін-кейін ары қарай, бірақ қазір қарасам мен олардан көп табамын да. Қалай ол, знаешь, ол бір стратегия дұрыс емес деген сөз емес қой, мысалы сен ақша таппаймын деп, анау, бірақ цельді бірінші қою, мысалы, бір салада мықты боламын деп, сен ертең ақша табамын деп жүрген адамды осып кетуің мүмкін да? Мен былай деп айтайыншы, ақша бұл сенің қаншалықты елге керексің деген сұраққа жауаптың біреу ғана болып қалуы мүмкін да? Бағана сәт айтқан жетістік пен жеңісті өлшеудің бір құралы ғана. Бір құралы. Сонысы ақшашы, бір құралы. Бірақ ол сенің шеберлігіңнің немесе басқа нәрсенің өлшемі бола алмайды. То есть негізі ақшашы шеберлік бола алмайды ол жерде. Ол басқа нәрсе, жаңағы басқа нәрсе шебер болуы мүмкін. Мен мысалы үшін мынандай деп айтамын да, онда біздің көп несі интернет маркетинг курсын оқитындар болатын болса, мынаны сақтың береді да. Қараңыз. Интернет маркетинг бұл пойызды ойлаңызшы қазір алматыдан шықты таразға жетеді ол барады ол соған сен единственный жолдан түсіп қалма да болды шудан түсіп қалма болмаса жаңағыдай басқа шоқпар деген станциядан түсіп қалма түсіп қалма луговойдан түсіп қалма сен барасың просто до конца жет сен таразға келесің түсіп қалмасаң болды шы неге өйткені бұл аппарат интернет маркетинг сені хочешь ақшаға апарады сенің қазір жұмысың ақшаны ойлау емес ақша ол не қалды бас хотя бір екі айында сенің жұмысың негізгі базовый нәрселерді жасап шығу шеберлікті то есть қамтамасыз ету да ақша себеп емес салдар иә марғұлан айтады ғой мысалышы ол көліктің артында түтін сияқты дейді да мысалы сенің істеп жатқан жұмысыңның нәтижесіндегі шығатын былай айтқан кездегі бір көрініс иә негізі кейбір қазір сұрақ қояды кейбір адамдаршы мынандай бір сұрақ постоянно қояды қалай ақшасыз сондай бизнес бастауға болады болса қалай нөлден бастап ақша табуға болады десе мен айтамын ең оңай жолы бұл қандай бұл бір қабілетті алу қараңызшы қабілет деген неден туындайды қабілет көп нәрсе керек жоқ қой қабілет деген нәрсе неден туындайды ол энергиямен уақыттың екеуі бар еді ғой екеуі де мысалы үшін уақытың болмай энергияң болса сол тірі адамда уақыт та бар энергия де бар егер адамда уақыт болып энергиясы болмаса бұл комада жатады энергиясы болмай уақыт болса ол өлген деген сөз ғой былайша айтқандашы енді сондай бас керек бөлігі ғой басын шауып тастаған бірақ тірілеп жатқан ғой ішінде энергия бар то есть тірі адамда бұл екеуі бар уақыттың нелері бөлек сапалары бөлек бірақ екеуі де бар тірі болса сол енді бұл көп адамдар осы екі нәрсені былай ойлайды менің уақыт пен энергиясын сатады бірінші ең мысалы үшін охранник болады басқа нәрсе болады бұл уақыт қымбат уақыт қайтып келмейді дейді ғой иә бірақ ол сен үшін нарықта ең арзан бағаланатын нәрсе сенің энергия мен уақытың екеуі в чистом виде андай деп ойлаңызшы мұнай сияқты ғой мұнайдың бензині бар бензин қымбат тұрады бірақ мұнайдың өзі қатты баға тұрмайды бұл не енді бұл уақыт пен энергияны екеуі бір валюта өте бірақ андай арзан валюта да бір доллар бар или сомалидің ақшасы бар то есть екеуі де вроде валюта бірақ арзан тұрады екеуі де бар екеуі құдай саған тегін беріп қойған екеуін енді неге істеу керек бір қабілетке жұмсау керек та то есть нең дисциплинаң болатын болса ютубта отырып істе төмен болатын болса онда бір курсқа бар сені қинайтын өйткені негізі мақсат адам дисциплинаңа жетпей жатыр нормально менің дисциплинам жоқ например ол окей мен мысалы үшін мен өзім там витаминдер ішіп жүрмін мен өзімді білемін ішпейтінімді егер маған бір қазір нутрициолог бар эндокринолог бар ол кісі қарап қадағалап маған курс лечение жазып дәрісін жазып бір қадағалап тұрса мен ішемін сондай екенін білмеймін бізде көбі сондай шығар осы екеуін бір қабілетке жұмсайды ма әке бұл қабілетті уже қараңыз уже мына қабілет қымбатырақ тұрады мысалы үшін өзі алтын сілтік алтынын қарағанда не жүзік сияқты ғой и бұл қабілет уже сата аласың сен оңайшы қабілет сата аласың и оны жаңағы маман ретінде сатсаң болады фрилансер ретінде сатсаң болады ал енді ойлаңызшы базарға бас шыққансың барахолкада тұрсың әке ойлаң точкаң бар барахолкада жақсы сатып тұрып не ашқансың келісіп жоқ бутик ашқансың да точкадашы бірақ товарың жоқ та сен сататын сен клиент келмейді деп айтпайсың ғой неге сөйткені клиент келсе де сенің товарың жоқ сол сияқты көп кісілер мүмкіндігі жоқ
қолдау жоқ. Бұл басқа нәрсе деп айтады да, бірақ оған негізі енді айлық немесе жаңа не деген разница жоқ, ол абмен ғой. Сен бір нәрсе бересің, әйелдер не сөйтіп несіде, мынау сіз саяқшын жаңа айтқан табандылық қор ғой. Қабілетке табандылық жұмсамайды да, уақыт пенен бер жібереді қойсаңыз ба? Сат жібереді, ар неге? Анау есімде де мысалы осы турасын айтып отқан сияқты. Жаңағы ең алғашқы қадамдарды жасап отырмын, оқуды бітіріп алғам, сөйтіп уже біраз уақыт болып жүрмін де. И ағаларым, жаңа туысқандарым ше, жүре бересің бе өстіп? Қарасайшы, ананың баласы уже андай машина алып отыр, сен әлі жүрсің, иә. Сен үйтіп отырсың, бүйтіп отырсың деп. Сол маған негіз қатты әсер етеді. Бірақ мен андай сенім жоқ па, теріс жаным ба? Былай қараған теріс жаным, ана состояние сүреді де ішкіше. Шынымен, кейде вот ана жылап алатын кездер болатын сондай ше. Қалай мен бәрін дұрыс жасап отқан сияқтымын. Оқуымды оқыдым, қызылға бітірдім, бәрін дұрыс, бірақ нәтиже жоқ та, несіменші? Енді мен түсініп отырмын, уақыт қана. Ақшалай нәтиже жоқ. Иә, олар ақшалай нәтиже жоқ. Мен ақшамен салыстырып отырған аналарша. Ана сен бір нәрсе жасап отсың, и сен айт, неге әлі ақшаң жоқ? Неге сен әлі көлігің жоқ аналар сияқты? Неге деген сияқты? И сол моменттер маған қатты бататын. Былай деп айтсақ болады ма? Ойын болып отыр. Ойынның әлі 7-ші минут. Ана гол соғып кеткен. Ей, ұтылып отсың ғой деп айтады. Әлі. Бұл сен ұтылдың деп ана бетіңе баса береді да, несімен ше? Все, біттің деген сияқты. Айтсақ болады ма? Ана қателеспесем, Ұлыбританияда істелген екен да, бір топ адамдар жинайды да, оларға доблақ тұру, жонглирование үйретеді. Бірнеше уақыт бойы. Сосын бәрі біткеннен кейін соңынан жаңа үйренгендер, үйренбегендер болды да, допты лақтырып. Жаңа диплом алғандар, алмағандар деген сияқты, миллион тапқандар, таппағандар. Біздің курстағы ма? Иә, курста бөлсеміз де біз осын. Сосын, жаңа үйренгендердің миын МРТ-ға түсіріп көреді. Сөйтсе, оларда жаңа нейрондық байланыс орнаған екен де, бұрын болмаған. Ма, мықты екен ғой дейді ғой. Сөйтіп жаңа үйрене алмаған, допты лақтырмаған адамдар миын түсірсе, оларда да жаңа нейрондық байланыс бар екен де. Сонда егер біз ана картинасына қарайтын болсақ, біз түсінбейміз кім доп үйренген, лақтырып үйренген, үйренбегендігін. Тура сол сияқты мысалы біздің курстан бітірген адамдардың миын түсіретін болсақ, соңына дейін бағанағысы таразға жеткен дегендей. Соңына дейін жеткендерді қарайтын болсақ, кім миллион тапқанын, кімде қандай диплом екендігін анықтай алмаймыз да. Бәрінде жаңа нейрондық байланыс бар да. Мәселе неде екен? Мәселе енді осы нейрондық байланыс біздің өмірімізде бағанада көрініс табу үшін уақыт керек дейді. Просто уақыт керек. Иә, жай ғана уақыт керек. Ана адам жеміс дейтін болсақ, бізге пісу үшін әртүрлі уақыт керек қой. Сол көбісі біздің өмірде ана спринт ретінде қарап кеткен да. Көріп 100 метрге жүгіріп атқан сияқтымыз да. А таксист. А мен ойлымды, әлі ұзақ қой, километрлер ғана жақташы. Әлі вот кім ұзаққа шаба алады, сол жеңетін заман болып тұр ғой негізі. Бәке, мен мынаны сөйлеп жүрінші, мен айта берейін, айтпай қояйын ба? Айтып көріңіз. Кейін үзіп тесіп, 40 тесіп, егер болмаса қалса. Айтсам, 40 болса айтпаймын. Бір күні, мәке, айтайын. Айта берейін. Не қыпты, кәдімгі салмақ тастап қапсы? Риза отырмыз, бір ашылы болсын. Айтамын, айтамын десем. Мұндай болса айтамын. Мұндай болса айтамын. Қараңыздар. Бір күні финансов грамотность деген әңгіме айтып жүр ғой елдер. Сөйтеді да не айтады жаңағыдай. Деп 40 жасымда неге шыққым келеді дейді. 40 жасымда мен пенсияға шыққым келеді дейді. Түсінші? Кім айтады? Бір жігіт финансов грамотность бойынша сен не үшін десем 40 жасымда пенсияға шыққым келеді дейді. Сосын айттым мен. Сен дедім де 70 жасында дедім де. 70 жасында дедім де. Сен енді басқа мысал бердім, бірақ мен попроще мысал берейін. Не ұнайды саған дедім да, білмеймін, маған дейді, білмеймін, не ұнайды. Тамақ жеген ұнай ма дедім ба? Иә, қандай тамақ жеген ұнайды? Болады еді, жаңағы мантс жеген ұнайды дейді. 70 жасында мантс жеген десе қалайсың ба дедім ба? Конечно, қалаймын дейді да. Неге десем, сен өйткені 70 жасында мантс жемесең, сенің денсаулығыңда значит проблема бар ғой. Түсің түсіп қалған или жирный жеуге болмайды, сен уже толық адам емессің ғой неде, иә. Сол сияқты дедім да, сен неге онда 40 жасында мантс жегің келмейді дедім да сенші. Егер сенің 40 жасында мантс жегің келмесе, значит сенің мантсқа или аллергияң бар, или аузыңа тығып жатыр біреу деймін да. Айтамын да, сен жұмыс жасау, қараңызшы мәке, жұмыс жасау сенің нең ғой? Қалай деп айтсақ болады? Еркектің еркек бол қажеттілігі, иә, адамның бір адам болуының біріне қоғамдағы керек болуының бір керек болуын сезінудің бір мүмкіндігі бұл жұмыс жасай алу ғой. Егер сен қазір қаламаған жұмысыңды жасап жатсаң деймін да, 40-тен асыққаннан қарағанда ше. Ана кейде стоматолог барғанда тістің ертерек біткен қалайсың ғой, потому что ауырып жатады. Онда сен құлсың ғой деймін ба? Ана бүйтіп қалды ше. Мен мысалы үшін ойламаймын, мен дедім 70 жасымда, наоборот так ойлаймын, 70 жасымда қартайған кезде біз мемлекетіміз екеуміз ана ойладым деймін да, қалай болады? Білмеймін, мен бір не болғым келетін, мұғалім болғым келеді, болмаса жаңағы бір университетіміз бар біздің, білмеймін, вертолетпен ұшып келетін жағымыз может быть, сабақ береміз. Мен қазір проблемам жоқ, мен осы бола бергім келеді, и менің 40 жастан кейін пенсияға шығу деген ой жоқ менде дедім да. И көп адамдар өкінішке орай, мәке, өмірлеріне 70 жыл өмір Құдай берген, енді орталама 70 жыл өмір болатын болса, бұлар былай ойлайды. 40 жаста бітеді деп ойлайды өмірді, соңыз ба? И тез асығатын себебі сол да. А хотя негізі өмір ұзақ қой. Негізі былай қарасаңшы, бір 60 жыл мысалы, 35-ке биыл толам, әлі Құдай иншалла қараса, әлі осындай бір өмір сүреміз.
мысалы үшін не үшін мен онда қазір жаңағыдай тез нәтиже алуды ойлану керек деп ойлаймын да а былай айтсақ болады нәтижені тезірек ақша керек па бір адам айтқан екен ғой ауадай ақша керек депші ауадай ақша керек болса проблема жоқ ауадай ақша керектің жолдары бар ол проблема жоқ жаңағы мысалы үшін айтып жүрдік қой жаңағы горкилар болмаса горкиді айтады иә түнде күндіз жұмыс істеген көрші түнде шамның светін жазған да енді блин ұнайтын нәрсені өйстіп айналысуға болады сен құл емессің ғой деймін да сондықтан жаңағы қатты бір асығып қажет жоқ қой деймін да ол келеді ғой бәрі ше жаңағы нәтижемен бұл жерде керісінше жаңағы сіз сияқты мүмкін иә өзінің сүйіктісін тапқан адамдар деп алайықшы олар өте аз пайыз ғой солар аналар қалайтын жаста зейнетке шыға алатын адамдар солар болатын сияқты керісі жеме жем келгенде ма иә жеме жем келген кезде бағана мәкеңнің идеясын қараңызшы біз мысалы жаңағыдай бір салаға өз өзімізді арнап бір жұмыс істегіміз келеді күш салғымыз келеді бірақ жаңағыдай әңгімелер бар иә нәтижең қайда деп бүгінгі ақшалай нәтиже деп иә бүгінгі нәтижені есептейтіндер теңгемен өлшейтіндер енді осы салада қараңызшы мен жүрдім ішім пісіп кетті ауысып кете беремін не үшін ауысып кете беремін неге мен анау менкеме сияқты болып көріне береді да анау бір не есіме түсіп жатыр қалжың әңгіме ғой енді ана қиссаға сенсек еврейлердің отбасы дейді да баласы жаңағы тігіншілер отбасы екен да баласы жаңағыдай әке мен өз өзімді іздейін дейді ғой жаңағы біз өз өзімізді жоғалтып ала береміз ғой қайта сөйтіп өз өзімді іздейін дейді жақсы балам ізде дейді саған қанша уақыт керек ақша керек нең бар бәрі мен қамтамасыз етемін дейді әкесі анау өзі іздейді өзін сөйтіп 25 жасқа дейін ба жүрген екен да анау әр затты көріп жаңағы оқымаған оқуы жоқ бармаған курсы жоқ деген сияқты сосын 25 жасқан кезінде әкесі айтып та не болды балам шештің ба деп ше кім болатын болдың ерлердің тігіншісі болатын болдың ба әйел адамдардың тігіншісі болатын болдың жоқ мынаны айтқым келеді да шынымен де бар ғой блин міне қараңызшы мысалы ұстаз ретінде басқа ретінде бар енді андай ше жаңағы кейбір кісілер бар там айлықтары шынымен аз енді оны мойындау керек бар да бірақ құдайға шүкір қараңызшы 98 2002 жылдағы айлық пен қазіргі 2020 жылдағы айлықты салыстыра алмайсың ғой мұғалімдердің қазір қандай жақсы айлық алып жатыр қазір мысалы врачтар да болуы мүмкін бірақ мынау нәрсені не қыламын да менде мысалы үшін олжас деген бауырым бар өзі не да танисыз ғой олжасты полиция қызметкері анау өзі кәдімгідей жаңағы криминальная полицияда істейді мә анау бар ғой өзінің адалдығын көріп жүр ғой өз жұмысын жақсы көреді кәдімгідей ойлаңызшы мәке полицейскийді ойласаңызшы кайдзен планирование қолданады бір үлкен бір қылмысты кайдзен планирование шешкен ғой кәдімгі тірі адам бүйтіп өткізіп логически иә ойлаймын да бұл да өз ісінің шебері бола алады мысалы үшін шерлок холмстардың аналогтарын осындай деп ойлаймын ғой сондықтан да жаңағы кім ба расл брэнсон айтып еді ғой сендер 2 жылды қатты маңызды деп ойлайсыңдар бірақ 10 жылдықтың мәнін сезбейсіңдер деген сияқты ше вот көбінесе сондай ғой біз ше 2-3 жылға планды өлтіреміз да бірақ 10 жылдықтың ана үлкен қатты мән бере бермейміз 10 жыл қарамаймыз ғой иә фарм жетпейді обзор жетпейді вот осы жерде вот ең көп қате осы жерді жіберетін сияқтымыз да жарайды бала мысалы мынандай да енді оқуды бітірген баладан давай ақша қайда деп талап еткеннен гөрі мысалы да анау сияқты ғой енді туылған балаға ақша әкелсей деп жатқан сияқты болып тұрсың ғой сен памперсің ақшасын ақтасайшы деген сияқты жоқ андай туылған балаға жүр еңбекте деп жатыр ғой иә жоқ анау үйге ақша келді деп жатқан сияқты нәтиже маған не пайдаң бар деген сияқты ғой анау ше мен сені өсірдім ғой инвестиция салдым қанша жыл бойы уақыт келді ғой деген ол инвестицияның сапасына вопрос көп еще иә осы моментте мысалы сіз өткендерде мына тақырыпты қоғамда қатты талқыланып кеткен тақырыптың бірі бар квартира алу деген да мысалы мен айтамын мысалы менің көп достарым бәріміз ауылдан келдік мысалы қалаға келдік ең бірінші талаптардың бірі ауылдан әке шешесі жіберген кезінде ең басты целің квартира алу керек дейді саған ше біреудің үйі сөйтесің да сен жаңа квартира алу үшін почти 10 жылың кетеді 10 жыл бойы сен квартира алуға күшіңнің бәрін ресурсын салып тастайсың да ана жердегі ең маңызды дамитын уақытыңда сен квартираға жұмыс істегенсің да а одан кейінгі өмірің сен уже шаршап уже бала шаға бар ғой иә уже бала шағаң бар уже и қарасаң бір квартирамен бір машинамен қалғансың ғой негізі қалсаң иә егер уже жеткен целің сол ғана болып қалған ал егер бағанағы сияқты сен бірінші цельді чуть чуть өзгертсең даже былай айтқанда келеді бірақ жаңағы түсін сияқты ғой машинаның сен мынаны жасай берші өзіңді тапшы сен қоғамға сүйікті ісіңмен айналысшы құндылығың көтеріледі табысың көбейеді ертең сен бір емес 4-5 квартира алатын жағдайың болады да көресіздер қазақстанда бар ғой врачтар ең көп айлық алатын мамандық болады то есть ол қазір вопрос уақытша вопрос мынау заманда то есть айтып отырмын қазір сіздің ойыңызша ақша аз табатын адамдардың бәрінің әшейін в любом случае мамандық кез келген мамандыққа мен ойлаймын негізінен спортспорт а біздің айтып жүрген нәрсеміз мынау ғой профессионал болсаң сен бірінші табасың да ол андай бар победителем достается все деген сөз бар да бірінші орын алған адам мысалы жаңда неге любой жарысты көрсең $100,000 призовой фонд болатын болса оның $50,000 бірінші орынға $30,000 екінші орынға и кете береді да мысалы үшін мен жақсы көретін шаңғыда 30 орынға не береді ше $250,000 болатын болса оның основной суммасын бәрін бірінші екінші орын үшінші орын алады да ал қалған 30-шы орынды алғанда алады бірақ ол там $200 алуы мүмкін да понимаешь
Сол сияқты бір салада қазір көп салада айлық көтеріледі. Бірақ егер сен сол саланы үздік болсаң, сен ең бірінші аласың да ол нені бәрін, ақшаның бәрін ең бірінші аласың. Жаңа неден келеді, мен есіме түсіп кетті, бір история айтып берейін. Ай, ақыры әдем дедіңіз ғой десең. Бір күні әдем сезіп отырдым деп қойсаң. Бір күні бір жігіт бизнес істеп отырмыз. Сол бизнес істеген жігіттен өзі жақсы, бірақ бұл туысқаны араласа береді жұмысқаш. Қайта-қайта араласады, қайта-қайта араласады, кетіп бара жатсаң артына келіп, қандай нетеді істейді ғой, жолынан адастырады. Қоймайды, ана бір жұмыс істесем жаңа келеді, анау дейді, мынау дейді, қоймайды. Бір кезде ана айтсам, анау жігіт енді анау типа бұған кішкене кезінде внимание жетпей қалды, көмектесші еді, хорошо дедім, жарайды деп. Сөйтіп маған бір нәрсе дейді, анау дейді, тапсырма береді кәдімгідейші, енді қайта мен партнер, мен осы главный как бы демей қояйын, сол жұмыстағы главный менмін, бірақ анау жігіттен көбірек ақша саған. Сол кезде анау самолетке кетіп бара жатырмын, бір кезде қуаныш дейді ана жаңағы туысқанышы. Айтқан, ана бір нәрсе айтқан, компанияны жөндесін деп мен істемесін, мен айтқанымды істесін деп отырмын ғой, нәтижеге бару үшін. Сөйтсем қуаныш дейді, че ты как бы корону одел дейді да, анашы маған, че ты корону одел дейді, сними свою корону дейді ғой жаңағы. Сол кезде мен ана сөзді білмеймін, қалай шыққан өзіме әлі кейін сол өзі жауабын айтып маған, не ты карнавал, что его снимать деймін ғой мәке. Жаман кетті сол. Жаман айттым, анау сөйлемей қалды. Сол сияқты, сол сияқты кейбір адамдар бізге мойнымызда корона жібереді ғой, сен квартира ал, машина ал деп ше. Негізі ше, анау корона снимайтын кезде айту керек қой. Сен неғып алмай жатсың дегенде, не ты карнавал ғой, түсініңіз ба, что корона снимайды. Мен өз жұмысымды өзім білемін, Құдайдың маған берген мықтылығы бар, әлсіз жақсы жағы бар, минусы бар, өзім білемін. Сен неғып маған қоғам ретінде маған мойныма іліп жатсың сен ше, мынандай болу керексің деп. Білмеймін, өзінің сүйікті нәрселерінде. Сондықтан да мен ойлаймын, біз сүйікті нәрсе істеген нәрседен кейбір адамдар ойлайды, бассыздық деп ойлайды. Негізі адам Құдай адам ішіне берген ұнайтын нәрселердің бар, мысалы үшін жаңағыдай, мысалы үшін кім бар, Дидар деген бір жігіт бар, жүргеновті бітірген, ағашпен айналысады. Дидар қазір осы салада жүргеніне білмеймін, бір может 10 жыл болған шығар, кәдімгідей ойлаңшы, ағаш ұстасы. Сол жігіт қазір келе жатыр, бүйтіп байқаймын өзім, маған оның несі ұнайды, трансформациясы ше, шебер, жүргеновті бітірген, ақшаға ұстап алады, басынан баннер істейтін мәке, ойлаңшы, баннер, рекламды баннер ше, сондай істейтін. Сөйтеді да кейін бұлар бір какой-то бір картинаға көшті, сосын мебельге көшті жайлап, енді өзінің логистика трансформациясы. Қазір қай жақ келеді білесіз ба, қазір андай бір өнер шығып жатыр, байқайсыз, көрген жүрсіз роликтердің ше, может суретінде қойсақ болады. Анда бір үлкен ағашты кесетті, төрт бешке қойып, шетіне әр түспен келе істейді. Стол болады. Стол істейді, ана әдемі стол болады. Анау стол, әшейін кәдімгі мебель стол, 150-200 теңге тұратын болса, анау 800-900 тұрады. Сөйтіп айттым да, Дидар дейін да, мен жаңағы әке шешеме сөйлеп отырмын, соны осындай заказ беретін десем, е қуаныш, баяғыдан бері істеп жатырмыз дейді да. Ана пока ана жігіт әлі білмей тұр, үлкен бір нарықты ұстап алған, өйткені әлі Қазақстанда көп адам істей алмайды. Анау қазір дұрыстап болған көзі жеткізіп мен істеп берсін, әдемі болса мен оған сол көмектескім келеді да. Айтайын деген нәрсе мынау да, мәкеш, анау келе жатыр ғой, анау как только ананы алады, қараңыз, ол біріншіде бұл элитарный уже мебель болады, екіншіде бұнымен хоть Өзбекстан, Қырғызстан басқа жаққа кіруге болады. Баяғыда баннермен ол шыға алмайтын еді шығаға, баяғыдағы мебельмен шығаға шыға алмайтын еді ше, бірақ бұл осы салада 7 жыл жүргеннен кейін маған өзі логически, енді бұл да мен көрген ютубта ол да көреді ғой. Енді қараңыздаршы, сізге сұрақ, бір зат қосылайыншы, мен мына затпен келісе алмайтын сияқты ма, мен келіспеуге рұқсат етіңіз. Неге, өйткені мәселен бағанағы айтқандай ниша адам емес сияқты, салада емес сияқты. Жоқ, ол мебельмен де баннермен де андай тиісті бағанағы табандылықты салса, ол екеуміз бір нәрсе айтып жатырмыз, мынаны айтқым келеді, бұл шеберлігін дамытқан сайын адамда басқа нәрселер ашыла береді, неше бір неше ғой, неше бір неше, өзі ағашпен өңдеу, бірақ ана өзінің шеберлігін басында енді баннер дегенге бәке ол енді құндылығы төмен ғой, бірақ сәл өзі не қылып еді, басқа нәрсе ашылды. Ана мен анда бір ойын қылып көрдім да, болды ғой ойындаршы, бастан қасында карта ашылады ғой, келесі бастан келесі картинка ашылады ше, ана шеберлігіңді дамытқан сайын, мысалы үшін интернет маркетингте келесің, түк білмейсің, қолданасың, басқаларға көрінбейтін әлем ашыла береді дейсің. Иә, сол көрінбейтін анау, мысалы үшін анау қазір ағашпен егер анау мебель істеуге жаңа одан шебер болмаған кезде мынау оған ашылмайтын еді да, ал мен қазір көріп тұрмын, мынау оған прям кәдімгідей не келеді. Екінші мысал, мен сұрақ қоямын деп тұрмын да. Қараңыздар, сіздер айтып жатырсыздар, бір саламен айланысу керек, до конца ару керек деп, бірақ адам бір саланы бастайды, ол жерден шеберлік, иә, бір салада шеберлікті шыңдау керек. Бір салада шеберлікті шыңдау деген сөз міндетті түрде ол саламен күн үстіне айналысу деген сөз емес.
Енді қараңыздар, бұл кісілер басқаша түсініп қалуы мүмкін ғой. Мен маркетингті келген кезде, мен маркетингтің ішінде талай бизнес ауыстырдым ғой. Бірақ бұл менің шыңдалғаным маркетинг ғой, келгенімше. Сіздің салаңыз интернет маркетинг. Ішіндегі жобаларыңыз ол нишалар. Енді қараңыз, бірақ ол адам сол ойлайын бір маркетингке келу үшін ол талай саланы ауыстыруы мүмкін ғой. Сөйтіп өзін табу мүмкін, позиционирование тапқанға уақыт керек қой. Қараңызшы, енді мына бір сұрақ енді. Енді адам сол бітіп ауысып қуып жүргенін қай кезде біледі, немесе соны ауыстырып жатқанын нормаль екен қай кезде біледі? Ара жігін анықтап алса қалай болады? Мен тағы бір екінші мысал берейінші. Өз қарындасым Әселден мысал бердім деп. Әселдің торт пен оны көп айтылған негізі. Өзі 8 оны мен мұны екінші мында айтып па, құпияда айтты қой мен. Өзі бұл уақытқа сен екі белгісі бар деші, біреу саған ұнайды, уақыттың қалай өткенін білмей қаласың, екінші нәтиже бола бастайды. Маламайсыз нәтиже бола бастайды. Андай ақшалы емес. Оңай болады саңша. Қараңыз, әсел қарындасы мәселе. Торт пісіріп жүргенін айналып жүрген, толи 6, толи 5 жыл болды. Торт пісіргенде ше, ол әшейін пока өзін өзі істейтін, жаңағы күйеу ақша берсе соны жаңағы не қылып, жаратып, бастаны абыруды бірнәрсе алып жүретін. Өткенде мен жаңағы арықтауымның себебі де қант жемей жүрмін ғой. Сөйтсем маған әсел не алып келеді ғой үйге. Чизкейк без сахара. Лактоза кішкене бар екен. Жеп едім анам. Ана қараңызшы, ойлашы үйге алып келді, ананың түрі, как бы чизкейкті пока әсерленбеген. И әсел ананы пока сезіп тұрған жоқ, ананың әсесі не жақсы екен ше. Бүйтіп жедім де, ойлаған енді қант жоқ болса ойлашы, бір торт қантсыз ештеңесіз десе сен уже о баста анадан авторитет жоқ қой торттың. Жеп қалып едім, тәтті де. Сосын қарадым, әсел дедім, 7 жыл бойы іздегенің мынау ғой сен дедім ғой. Ол 7 жыл бойы іздеген осы ғой дедім. Ана апам, ой қуаныш аға, бұл оңай ма, тағы да екі шымақ вариант айтты да, қантсыз әдемі мықты диетический басында торт жасауға болатын. Айттым, әсел, міне сенің 5 жыл іздегенің осы ғой сен деймін да, анау бар ғой құпияда екінші мынаны айтамыз ғой, саған өмірін өзгертетін бір ғана кітап бар, жетеді, бірақ ол кітап табу үшін 10,000 кітап оқу керек деген сияқты ше. Сол сияқты жаңағы қайдан келеді, бір нәрсе, мына нәрсені ойлаңыз, мына нәрсе нормальный нәрсе ше. Илон Маск Марсқа адамдарды көшіргісі келеді да, бірақ оған сразу жете алмағандықтан ол қазір машина шығарып жатыр, басқа істеп жатыр, иә? Не үшін? Ақша тауып осы жерден. Ана жаққа да салу ғой, бір жағынан да логикасы айтып жатса, финансировать ету керек, қандай қымбат бір экспедиция ғой ол жердегі. Ескенаға келісіп пе, или ол келіспес пе? Қалай келісіп пе? Сіз Омар Жәлел ағамыздың алдында отқандай ізгі аттар сездім мен. Жаңа кейде мен бірдеңені тыңдаған кезде ана түрім сондай бір жақтырмай жатқан сияқты көрініп қалуы мүмкін. Ана бір қалжың әңгіме деген сияқты түрім оттай береді. Айтасың, қайсысы келіспейсіз? Әрқайсы жобаның қаржыландыру әртүрлі ғой. Иә. Yeah. Yeah, анадан ана, мысалы айталық Tesla-дан алған ақшаны ол анайға салмайды ғой. Жоқ, білемін ғой, олдан емес қой. В целом оның состояниесіне қараңыз, успехіне. Егер Tesla болмаса, SpaceShip болады ма? Жоқ, қарапайым қалаққа түсейікші. Жоқ, иә, мына нәрсені айтқым келеді да, жаңағы неден келеді да. Мына нәрсе оңай да, қараңыз. Егер сен бір сала ұнайды саған, например, торт пісірді алайықшы, ұнайды. Бірақ сен торт пісіру ақша әкелмей тұрса саған бір ұнаса. Сен онымен параллельно, мысалы үшін жұмыстан кейін өзі қатып уақыт алмайды ғой, басқа да бір уақыттарда айналыса беруге болады. Интернет маркетингпен үйрену сен уақыт алуы мүмкін. Например, бізде онлайн қостық қой қазірші. Міндетті түрде жұмыстан шығып, ойбай, бас аяқ оқтап тастап кетіп қажет жоқ қой. Бір Мейірбек мырзаның айтып отқан сөзі, бір салада шебер болу үшін бәрін тастап салып қажет жоқ ол ше. Ол жаңағы исламда бар ғой, аз да болса ұдайы үздіксіз жасалатын жақсылықтың сауабы ең көп, алла тағала жақсы көретін нәрсе. Біз мына нәрселерді қазір көріп көргіміз де, мысалы америкалық Илон Маскқа қараймыз, Стив Джобсқа қараймыз, олар негізі мастер емес қой бір саланы. Иә, ол әрқайсысы өңке мастерлардың күшін қосып ұйымдастыра алған адамдар. Мысалы да, негізінен мысалы ракетасын ұшырып жатыр, ол NASA-ның мамандарын алды мысалы да. Оны жаңа ғана электрокарлар шығарып жатыр, ол бір маманның шеберлерін алды. Яғни оның артында көрмей тұрған қанша шеберлер тұр ғой мысалы. Сондықтан мысалы маған қатты танымал болған Илон Маск сияқты ұнамайды маған. Одан айту Қуаныш Шомбай Илон Маск болса, екінші партнер ұрып көрінбей жүре берген маған ұнайды. Мен өнім жасағым келеді, не істегім келеді мысалы да, партнер болған маған жетеді. И мен ойлаймын, көп халыққа, қазақтарға бәріне Илон Маск болып, бәріне Қуаныш Шомбай болудың қажеті жоқ та негіз. Сен бір салада пайда әкелетіндей айына бірнеше миллион теңге тауып атсаң, мен жетеді деп ойлаймын. Бірақ сенің жұмысың қоғамға пайда әкелетіндей жұмыс жасау, сол салаңды былай айтқан кезде үздік жасау, сүйіп жасау. Бір зат қосайыншы, осы шеберлікке қатысты. МГУ-да оқыдық қой. Сөзіне, өңке кәсіпкерлерден мен санамағанда, қалған бәрі отырған, оқып жатқан кісілердің бәрі. Бізге сабақ беретін кісілер сол ақсақалдар, біз қалжыңдап мамонттар дейтінбіз енді, ана бір үлкен кісілер.
Анлар сабақ берген кезде, мына кәсіпкерлердің башқан кезде мыйлар шайқалып кетеді ғой бәрі. Маған қызығы, олар барады да, соны кәсібінде қолданады, 40 ақша табады, миллиондар табады да. Менде сұрақ болды, мынау соның бәрін біледі. Неге бұл таппайды мынау сияқты миллиондар? Түсінбейтін де, көбірек біліп тұрған, мынаны оқытылатын деңгейде отырды. Соң бір күні біз ана бізде бір кафедра меңгерушісі болды, соның сөйлескен кезде, мынандай бір қызық дүние түйінге келдік, ол кісі айтады. Адам бір жол таңдаған кезде, шебер бола бастаған кезде, сол жерден жаңағы қанағаттанса, ол міндетті түрде ақшамен емес, басында ақшамен қанағаттанатын шығарсың, бірақ кейін жаңағыдай бір шәкірттің болуымен, самореализация дейді ғой Маслоу бойынша, соған жеткен кезде адам қанағаттанып қалғаннан кейін шебер ретінде ол тағы бірдеңке құлшыныс болмайды екен да. Мен ойлаймын да, бізде қазір жастардың көбінде бағанағы қанағаттану жоқ, шебер ретінде самореализация деңгейіне жетпегеннен кейін біз бәріміз екінші Цукерберг болғымыз келеді да, екінші Илон Маск болғымыз келеді. А бірақ кімнің Илон Масктың бұл темамен айналыспай тұрып PayPal мен миллиард доллар тапқанын ұмытып кетеміз, иә? Оған дейін қаншама тірлігі бар, шеберлік ретінде. Анау дененің физикалық қанағаттануы бар, мидың интеллекттің қанағаттануы, рухани қанағаттануы бар да мысалы. Әр деңгейде әртүрлі ғой. Біз әлі ананы қанағаттандырып алмасаң, ақша жағынан мысалы көбісі. Мысалы мен қазір түсініп отырмын да, өміріме қатты көп керек емес екен маған. Мен жұмысымнан кайф аламын. Мен сол саладан мықты нәрселер жасағым келеді, халықаралық деңгейдегі бір нәрселер, өнімдер жасағым келеді. Мен сол мен жасаған кайф береді маған, ақшадан көріші. Ақша келіп атса бір не? Ақша келіп атса ол болды, мен уже қатты денеде емеспін мысалы. Жоқ, Мерек мырза қарашы, мен осыны үшке бөліп отырмын да қазір өз ойымда. Ең бірінші адам даже қазір нан алатын өзінің өміріне ақшасы жоқ болса, ол нан сіздер сияқты сүйіктісіне айналсамайды. Айланса алмайды. Мен точно ой беремін, айланса алмайды. Мен ойлаймын, ең бірінші ол адам бүйту керек та, өзіне хотя бы ұялмайтын істі істесе, осыдан кейін ақша тапса, содан кейін ұялмайтын деген нәрсе басқалар қалай ойлайды деген оймен келеді. А ол үшін онда проблема болса, мен таныс психолог, барасың, бітті емделеді ғой, қиын емес қой, соны түсінесің бе? Жоқ, Қуаныш мырза, ол ондай нәрсе емес, ұялмайтын деген ол андай, сіздердің жаңағындай повар емес, бір қылмыс істемей нормально ақша табу деген. Сондайын айтпасын деп қоямыз. Екінші, осыдан кейін ақша тапқаннан кейін ол адам бағанағы жан тыныштығы алып келетін, депрессияға апармайтын бір сүйіктісін табады. Содан кейін барып мынау не сияқты да, бағанағы осы енді Мерек мырзаның несіне келетін сияқты да. Вот енді түсінеді адам, ақша керек емес екенін, мен ұнатамын деген сияқты. Бірақ мына этаптан альбом өту керек сияқты, ол қалай? Жоқ, қараңыз, мынандай кімнің Абрахам жа Масло ғой, идеясын. Қараңызшы, Ескендір мырза, адам сүйіктісін табу үшін ол кішкене қарын тоқ болу керек, ол қарын тоқ болса таба алмайды ол. Құламызда бұл қараңызшы, бұл по умолчанию бар нәрсе деп біз ойлап отырмыз ба? Жоқ, отқан жоқ біз қолың қараңызшы. Мысал қараңыз, сізді қазір ұнайды ғой істеп отқан жұмысыңыз. Бірақ осы ұнамайды, ақша келіп жатыр сізге. Қазір бірақ тамақ семьяңыз жоқ, мысалы істей бересіз бе мысалышы? Мен ешқашан істемеймін. Мен де кезінде даже маған ағалар ұрыс жоқ, істейтіндер без проблема. Бірақ біз көп адам деп біз қазір қайда жастарды қайда бағыттап жатырмыз? Вопрос сол ғой бұл жерде. Қазір айтып отырса онда анандай іспен жаман іспен ақша тауып жатқандар да бар. Пожалуйста, сомен айналса берсін онда ше. Жоқ, ұялмайтын. Вопрос, ұялмайтын істеп отқаны. Жоқ, қараңыз, бұл жерде қарын тоймаса, оны қазақта мақал бар, ораза намазы тоқтықта деген, бұны кейбір адамдар тек қана ақша таппаннан кейін барып, ораза намазы тау көреді деп ойлайды, негізі одан емес. Бұл жерде мәселе философиялық трактат, бұл қарын тоқ болған кезде ғана болады дегеннен келеді ғой. Одан проблема жоқ, оны келісіп отырмыз, жарайды. Қарын тоқ болу керек. Бірақ біз менің қандай сөз дедіңіз, қайталап? Ораза намазы тоқтықта деген қазақта мақал бар. Бұл жерде мында 5 минутқа кетті. Кетті. Ұйықтады пока. Сол мен менің сөйлесе тұрайық өзіміз. Бұл не ғой? Мен антагонист, мен бұны пока өшірдім. Макдоналдс алды. Өзіміз отырып сөйлесе берейікші нормально деп. Жоқ, қараңыз. Қарны жаңағы тоқ болудан кейін бұндай жаңағы фундаменталды экзистенциям дейді ғой, фундаменталды бір сұрақтарға жауап іздеу ол нормально нәрсе, бірақ мына нәрсені айтып отырмыз, қараңызшы. Таксист болып, ана бар ғой бізде, интернет-маркетинг болып келген жігіт бар ғой, коммодист болып интернет-маркетингті үйреніп қазір басқа жұмыстарын тауып кетіп жатыр. То есть екеуін екі бөлік табуға болмайды да, сен қарны тоқ болып, қарашы, қарны тоқ болып, сен қарны аш болып, мысалы үшін бір салаға қызығатын болсаң, мен сізге айтайын ба, мен үйде жатқан кезде асада ақшам жоқ, кәдімгідей ақшам болған, относительно ақшам жоқ, өз деңгейінде бар. Маған, например, кітап оқу, осы салада іздену, маркетинг деген, Құлан мырза, мен мойкам бар, қараңызшы, мойкада тұрмын, суық болып, мен маркетинг кітабын оқып отыратынмын. Мен айтпаймын ғой, мойкадан кейін ақша тауып болғаннан кейін барып оны істеймін деп. Иә, бұл бірақ бәрі ондай ма? Жоқ, бәрі ондай емес. Бірақ бұл осындай варианттарына бар екенін айтуымыз керек та біз ше. Мен соны айтып отырмын ғой, осыдан бастайды, содан кейін барып ауысу керек. Жоқ, бірақ сүйікті ісің болатын болса, ол нәрсемен қайтадан айтайын, өмір тастап кетіп қажет жоқ. Сен параллельно, қараңыз, мен мұғалім болдым ғой, мен не істедім?
жалеп мойка, курулуш, жагы кичен сатуу деген нерселерди мен ана айлыкка келмегенден кийин 68 000 айлык менен сен алыска чыкпайсың. Параллелдүү башка жумуш иштедим да. Мен маркетинг мугалим болуп жүрдүм сөрдө. То есть айтайын деген нерсем тек гана ана сүйүктү унаган жумушуңа сразу акча табууду жүктөмө керек деп да. Ол оно сен жетпей жатса башка компенсировать этип барда билмейм бар. Адашуу башка нерсе істе, бирок ана сүйүктү сүйүктү финансировать этүү үчүн гана. Енді параллель білдіреді ғой. А? Ондай параллель. Жоқ, енді қараңыз, түсіндіріп, енді мынандай болып бұйырды, қандай параллель туындайды бұйырды? От, как только сен отбасы пайда болады, отбасы пайда болады. Бұл әңгіме жүрмейді сенде. Бір зат есіме түсіп кетті, знаешь? Бір танысым жазады деп әлеуметтік желіде. Әлемді өзгерткім келсе, үйленген кезінде өзгертіп алу керек екен деп. От, үйленгеннен кейін тілдердегі бағдарламаны каналды да ауыстырмай қалады кезінде. Өзгертіп алу керек екен. Енді, я, жоқ, рас қой. Мен де сол ғой, бизнес бастау мәселесі. Мен қазір түсіндім да, қазір егер үйленсем, онда уже мен біріншіден қазір рисковать ету мүмкіндігім азая бастайды. Риск азаяды. Сразу риск азаяды, өйткені сен ертең жұмыстан шығуға қорқа бастайсың. Уже бұрынғыдай жаңағы бір заттарды қарызға аламайсың. Өйткені артында ойлайсың ғой қатты. И барған сайын, қартайған сайын қателіктен қорқатын болып қалады. Вот, сондықтан бұрын логика қандай? Менің бір өзім неге жасаған, может, дұрыс нәрселердің бірі шығар. Мен ерте бастадым да бұл теманышы. Қарашы сен, егер бойдақ болсаң, сен 70 мыңға 100 мыңға күн көре бересің. Тез бүрөдүндө тусканы үйүнө барып, достун үйүнө барып жатып алсаң да айтып кетмен. Отбасы болуп сондай акчага күн көрүп жүргөндөр бар. Мындай сыякты караңыздар, биз ана кеде Маслоудун иерархиялары, кажеттиликтер иерархиясын пирамида күйүндө сунгандан кийин, ал осылай бир болуу керек деп ойлоп калабыз да. А бирок негизи ошол жерде пирамида сызылмаган го, негизги эңбектин өзүндөчү. Ошол жерде мындай багана Кулан мырзаны мен бириктирейин, э, үч кезең бар деди. Яны басында карапайым карнындын тоюу дедиңиз, экинчиси эмне дедиңиз? Э, билмейм, жанагындай бир уже сүйүктүсүнө көчүү. Сүйүктүсүн, үчүнчүсү жанагындай бир алемди өзгөртүү. Алемди өзгөртүү деген бир сондай үч фазаңды алдыңыз да. Энди элестетиңиз, бул пирамида багынагыдай дүрүс курулган болсо, сен несиң? Яны табысың бар, турактысың, сен жанагындай сырткы рисктерге отбасың бар болсо да, мындай мыгымсың, кулап калмайсың. Экинчи фазаң бар, сүйүктүсүң бар, одан жана алемге асериң бар. Керсинче де айналса бере алат адам. Қарны жоқ, киімі жоқ, отбасы қамтамасыз етілмеген, ол әлемді өзгертіп жүруі мүмкін. Соған ұмтылысы жаңа кітап жазуы, түрлі өнер шығармаларын жазуы. Қырғын кісінің биографиясынан бұны тауып аламыз да. Бірақ бұл кісілердің кейсінде пирамида төңкеріліп тұрады да. Яғни менің қаржылық жаңа мүмкіндіктерім кішкентай ғана, оның сүйіктісім бар, оның жаңа әлемге деген әсерім бар. Бірақ бұндай пирамида болған кезде бағанағыдай сыртқы өзгерістерге, кризистерге мен неймін, тұрақсыз емеспін да. Тұрақ боласың да? Иә, тұрақты емеспін, құлайым да қалам. Яғни идея осы да ғана сияқты. Екеуімен де жүре бересіз, бірақ екеуінің беретін сценарийіне дайын болу да. Екі қайда айтады ғой мынаша. Түсіндім мен. Ең бірінші сенің саған ұнау керек дейді. Екіншісі саған ақша келу керек дейді. Екіншісі сол емес. Қолына жасай алу керек. Жасай алу керексің және сен сол салада мықты болу керексің дейді. Мысалыша, яғни 4 деген ғой, біріншісі ұнау керек дейді. Андай ұнайтын заттың бәрі мен қолымнан күшті келеді деген сөз емес. Екіншісі ұнау керек, істей алу керексің дейді соны. Істей алғаннан кейін үшіншісі саған сол үшін ақша төлеуге дайын адамдар болу керек. Тоңмен бар. Иә. Төртіншісі ол қоғамға пайдалы болу керек. Мысалы, іс болуы мүмкін, мен бір зат жақсы көремін, мен оны істей аламын, маған ақша төлеуге дайын, бірақ қоғамға ол зиянды да, мысалы. Арақ шығару, например. Мысалы, мен просто мына нәрсені түсінбеймінші. Адамдар келеді, бір жұмыс жасап жатыр. Сөйтеді де, ана жұмысын ақша тауып жатыр. Бірақ жұмыс ұнамайды, мысалы. Көп адамдар маған келеді. Сөйтем де, не жақсы көресің деп мынағаншы. Айтады, мен жаңағы теплица өсіргім келеді дейді, мысалы. Теплица жасағым келеді дейді. И айтамын, а оны неге дергі деймін да? Ол жақта ақша жоқ сияқты дейді, мысалы. Вот мен айтам, любой істі ақша табатын жағынан қарастыруға болады. Трансформация ұшыратуға болады, мысалышы. Ана сала мен мына саланы қосуға болады, мысалы, анау жапондық үнемі айтамын, ағылшын тілі мұғалімші. Мұғалімдер ақша таба алмайды дегенге мен келіспеймін. Тек қана ғой сен онлайнмен жаңағы қоссаң, біліміңді, амалын тапсаң, өткендегі абай айтпақшы. Комбинацияларды қоссаң, иә. Мен қосайыншы осы жерде мәке қарап. Ол кезде уже сен табуда ақша да келеді ғой, вопрос сен соны сүйіп істеп жатсаң ары қарайшы. Жоқ, былай деп айтайыншы. Мынау қазір суды мен негізі қолыңызға сепсем, қолыңыз ылғалды болады да. То есть ақша солай да, бұл өзі автоматически келетін нәрсе ол шы. Оған бір ана бір шеберліктен дұрыс бөлісе алатын болсаң, упаковать деп жаңағы. Ну, соны сату ішіне кіреді ғой. Ақша келеді ол көп. Шебер болсаңыз да, болмасаңыз да, жолың болып кетсе де, әйтеуір ақша келу проблема емес. Ол салдар. Мына жерде мәкең айтқысы келіп жатқан мынау сияқты да. Үйден жолтып алдым ба? Әлі нокдауннан мәке? Нені айтып жатырсыз? Нокдауннан ешін жемеді. Негізі былай ғой, бағанағы мен айттым ғой жаңағы қуаныш мырза, қарны ашып отырған ешкім жоқ негізі қазір. Құдайға шүкір. Сүйіктісімен айналысу керек деген нәрсе. Қарны ашып отырған. То есть екінші сүйіктісіне бара беруге болады. Ал проблема бағанағы бағанағы қоғамның ойынан кетеді ғой. Сразу ол квартира алғысы келеді. Таныс психолог бар деген түсіндіңіз бе енді? Сразу неге барады? Сразу машина аламын дейді.
қуады ғой шын содан. Адам адаммен жұмыс істейді ғой. Енді көбінесе біз ана коучингқа осы бір ана ақша тауып, қарын тойғаннан кейін баратын кезең ғой бір. Жай. Мен кіммін? Әлемдегі орным қандай деген. Университетте бакалаврды әкешем үшін оқып болғаннан кейін, өзім іздей бастайтын кез сияқты, ана жерде қарын кредиттерім құтылғаннан кейін, мен енді өмірімнің мәні не деп. Коучингте екі маңызды сұрақ бар екен да. Сіздер енді кәсіпкер ретінде көбінесе екінші сұраққа көп зейін қойып кететін сияқтысыздар да. Бірінші сұрақ сен не қалайсың? Екінші сұрақ соған не кедергі? Қалайтын затыңа жетуге да. Енді қараш, бағанағы адам келді. Ол мысалы мен жаңа теплица қалаймын деп айтып тұр, бірақ қалау ол емес қой. Ол бар санасының жеткен айталғаны сол болып тұр да. Ашын мәнісінде оның қалауы негіз бақыт қой. Ал бірақ сол бақытты сол істеп жүрген саласынан да таба алады ғой. А бірақ ол осыдан таба алмағаннан кейін походу ажырасу керек деген сияқты әңгіме айтып тұр да ол. Енді біз мүмкін бизнесті аяқ сала ауыстырып, андай бір қайта-қайта бір жаңа бақытты іздей беретін шығармыз, бірақ ол андай бітпейтін бір тұйық шеңбер сияқты болып кететін сияқты да. А егер мысалы кеңінен қарайтын болсақ, онда мынандай былай айтайықшы, белгілі бір жасқа дейін біз қуалатын сияқтымыз. Іздеп, жаңағыдай адасып, жүріп ше. Қанша жасқа дейін? Ну, 30-ға. Салаға байланысты деп ойлаймын. Мысалы егер үйленумен мысал алатын болсақ, үйленгенге дейін деген сияқты. Үйленгенге дейін сіз білемін, көре аласыз да, нағыз бола ма, нағыз бола ма деп. Бірақ үйленіп қойғаннан кейін көру біртүрлі ғой. Көре біле аласыз. Белгі, бірақ дұрыс емес дегенде, дұрыс емес дегенде қараңыз, үнемсіз, тиімсіз. Не қып қойған? Мынандай затта мысалы бір кісі менен сұрады, дейді, мен мынандай методикамен ағылшын тілін оқып көрдім, мынамен оқып көрдім, қандай методика күшті дейді. Енді қараш, көп адам ағылшын тілін осылай оқиды. Бигинерден бастайды, преинтермедиатқа дейін барады, осы тұйық шеңберде жүре береді да. А бірақ сосын мен ол кісіден сұрадым, сіз тауға шыққыңыз келіп жатыр. Қай маршрутпен сіз тауға шығасыз? Тура осы әңгіме ғой. А мәселе неде? Сіз таңдаған маршрутта не жоқ? Иә, бір маршрут 2 сағат, бірақ қиналасың да. Бір маршрут 6 сағат, бірақ қиналмайсың. Мәселе қай маршрутта емес қой, мәселе сен таңдаған маршрутыңмен жүре алғаныңда ғой соңына дейін. Яғни соңында бар да ол. Иә, кезінде методика соңында ағылшын үйретеді да. Иә, табандылық танытсаң, яғни кез келген салада сен қалаған ақша да, сен қалаған үй де, пәтер де, жеміс те, мойындалу да бәрі бар. Андай бір сөйтіп лайф не бар, лайфхак бар. Алыстан арбалағанша жақыннан дұр болады деген бір керемет нәрсені мен былай түсінемін де. Мысалы үшін қараңыз. Айталық Ақмаржан ханым бір салада дамығысы келеді. Бұл кісі қазір ішінде қанағаттанбауы мүмкін. Бірақ бұл кісі ойлайды да, мен басқа жұмыс ауыстыру керек деп ойлауы мүмкін. Бірінші келетін ойыңыз ғой. Иә. Мен былай айтам ар деймінші, негізі бұл жердегі мәселе андай бір жақсы бір не бар. Сен егер андай бір теория бар, бұл бөлемде жол сен ойлашы, енді жол деп кетіп бара жатсың. Сен қазір шлагбаумға келіп тірелдің ғой сен. Шлагбаум сені жібермей тұр. То есть қазіргі сенің жағдайың саған ұнамай тұр, неге байланысты. Енді саған керек нәрсе басқа жол кету емес, шлагбаумды аша салу да. Шлагбаум ашылса, әрі кете бересің болды сен. Шлагбаумды ашылу үшін не деймін де, мен ол кезде мынандай деп ойлайды да. Бір ойын сияқты, бүкіл ана кейбір мен айсұлтан кейде ойнаймын. Ана комнатадағы бүкіл тиындарды жинасаң, ана есік ашылады өзі ше. Ана тиындарды жинамасаң есік ашылмайды. И мәссаған кейде тиын таппай іздеп қаламыз да, жүрші. Тура сол сияқты. Егер сен ана жерде істеп жатқан жұмысыңда шынымен де до конца беріліп, сапалы орындап, жаңағы тек қана санмен емес, сапамен ойланып, и басшының көзінше де дұрыс істейтін болсаң, негізі 70-80-90% анау басшы сені шлагбаумын өзі ашады, немесе сені қинамай басқа жаққа сені не қылады, бұрады. Негізі в основном. А егер де кейбір адамдар бар, астында қазір комментарий примерно оқып тұрмын, там мені үйтпейді, мені сөйтпейді, мені бағаламайды деп айтуы мүмкін, сені бағаламауының бір ғана несі бар, ана жерде дұрыс тиымдар жинамағансың да болды. То есть бұл вообще негізі құдай сенімен прикол салып жатқан жоқ, мына өмір мына жерге сен құрдаңырақ келген жоқ, мына ютубтың мына каналды сен қазір құрдаңырақ көріп жатқан жоқсың ғой. Сен егер де істеп жатқан қазіргі мен ойлаймын, егер де мен колледжде мұғалім болып жүрген кезде, мәке мен шынымен де мен жақсы мұғалім болдым деп ойлаймын, егер мен оқушылар болса жақсы шығар қалай сабақ болғанымды. Мен өмірімді аша алмайтын едім. Егер мен толыққанды мен мектепте колледждегі мұғалімдік жерімді дұрыс істемегенде, ана критический масса дейді ғой, жұмыс жақсылық істемегенде маған румидің есігі ашылмайды еді. Өйткені ана жерде мен кейстар салып отырдым, содан кейін барып маған түсінді ғой. Егер мен румиді мәке дұрыстап істемеген кезде маған там кітап жазу, ойлаңызшы, мен сәл қате жазсам бетіме баса беретін еді ғой, елдерге ақыл айтып жүрсің, өзінің ресторан андай деп ше. Біз кітапты дұрыс жазбағанда білмеймін шомба онлайн шықпайтын еді. Ол болмағанда қарап отырсаң әрдайым, бірақ басында ұзақ болады, басында үш жыл болады. Шо кейін сенің уже ана ең жоғарғы есікті тиындар жинау уже үш жыл емес, оған бір жыл, алты ай, сегіз ай, мысалы вебинардың несін қарадық, қаншама как только біз вебинардың бүкіл есігін тиындар жинап біттік, ашылды, ары қарай уже басқа нәрсе шығады. То есть
келесі деңгейлер. Келесі деңгейін сен уже аз уақыт өтесің да. Мен осылай ойлаған маған әлдеқайда өмірді, иә, өмір әлдеқайда бұдан күрделірек. Әлдеқайда оның шарттары көп, бірақ негізі сен Құдай тағала сені прикол үшін жаратпағанды, сен үшін бүкіл әлем дайындалған негізі. Ойлаш, сен қазір мысалы осы жерде біз студияда отырмыз, біздің мысалы үшін қазір алаңы ресторан бізге қызық емес қой. Жоқ, алаңы ресторан бізге не үшін? Ойықта не болған қызық емес. Орын бар ма, жоқ па қызық емес. Неге өйтеміз? Осы жерде отырмыз. То есть мына жер болғаннан әр бізге бар деген сияқты. Бүкіл әлем сен үшін жаратылған. По сути, ұрып қалсаң бітті ғой бәрі. Қызық емес қой. Мысалы, мен Таразға көшіп кеттім, Таразды қатты ішін. Жаңа оқуым мүмкін болды ғой. Таразың жолы, трубасы, десе, погодасы, жел болғаны, мен қатты қызықтырмады, өйткені көшіп кеттім ғой. Сол сияқты бүкіл әлем сен үшін жаратылған. Құдай тағаласа мен қатты прикол үшін емес, саған бүкіл мүмкіндіктерді бергендерін, біз даже элементарный емтихан алған кезде, мысалы үшін мерек мысалы емтихан айдаған кезде, былай істейді ғой, так, жігіттер, бірінші айдан кейін мынандай емтихан болады, сұрайтын сұрақтарымыз мынау. Шлагбаум. Иә, сұраймын, қазір мынау. Сен ол үшін сұрау үшін мен саған міне спикер, міне саған зум жаңағы нелерің, міне саған воркбуктарың, міне саған методика, міне саған куратор береді. Қара. Келесін. Сен саған бермеген нәрсені, үйретпеген нәрсені, сенмен қару-жарағымен қамтамасыз етпеген нәрсені емтихан алмайды ғой, Мейірбек мырза. Бұл әшейін Мейірбек мырза қатты маған бір танымайтын бір әйгілі үшін жасап жатқан жұмысы. А ойыншы Құдай тағала бізге Ақмаржан ханымға маған ол мен айтады ғой, Құдай тағала анасы баласын жақсы көргендей жақсы көреді дейді, и бізге өте жақын нәрсе. Бізге ол берген нәрсенің бәрін беріп тұр ғой, қатты саласыз дегенде де мен ойлайтынмын бар ғой кезіндеші, мә анау тез сөйлегенімді бар ғой мен. Тез сөйлегенім кесірінен мен осы тренер бола алмайтын шығармын деп мен өзім қатты өзім жейтінмін ше, бірақ Құдайға шүкір радионы да бердім әке, осы салада жүріп едік ше, прикин радио передачам болған құлағыма, білесіз ба? Қатыстық қой, қатысты деген атымыз бар десе ше, жоқ мәке сөйледік, сөйлемедік қой, ол бөлек әңгіме. Жоқ мәке, осы ой мені құтқарады ше, жаңағы айташы, ей мен құдан прикол марғонаға айтып жүрді ғой, мен мынаған қарап кету үшін келген жоқпын ба деген. Жоқ, тамағымды бағу үшін өмірге келген жоқпын ғой дейді. Иә. Мал бағып жүрген кезде ше. Түйінім мынау да, сенің қазіргі болып жатқан жағдайың. Бұны сен қабылдасаң, мен асыда жатқан кезде бұл шлагбаумның түйіні мынандай сияқты ма? Сіз бір сипатқа сай болмаған ең ғана ашылмай тұр. Иә. Және көп шлагбаум бар бір өкіл айтпақшы, білмеймін десең ашыла береді негізі. Ей, вот керемет, қараңызшы. Егер сіз, мен сізге айтайын ба, ана жерде бүкіл тиындарды жинасаң, или сен өзіңді өзі басшыңа ашады. Или басшың басқа біреу ұсынады, край басқа адам сені тартып алып кетеді ғой ана жерде. Мен потому что мықты маман болса жұлып аласың ғой, сен болды ғой. Енді мына шлагбаум жабық тұр, көп адам просто орнында тұр, қозғалмай қуанышымызды. Енді ол там 70 жасқа дейін жинамай тұр ғой, жинамай орнында тұр, 70 жасқа дейін өмір сүремін деп ойлайды, бірақ адам 20 жасқа дейін айтады, ана жер маған ұнамайды дейді, ана бөлме. Иә. Бірақ өз ішіңіз істеп жатқан жоқ та, іздеп жатқан жоқ жаңағы. Егер сен келесі уровеньге өтпей жатсаң, значит әлі бітірген жоқсың, сен сені іздеп. Құдай тағала айтады ғой бізге, шүкірлік етсең, мен сені берекетімді арттырамын дейді. Шүкірлік ету тек қана сөзбен емес қой. Шүкірлік ету осы жердегі бар, сендегі бар мүмкіндікті ризашылықпен, жарым башыңмен егер ойласаң, оңбаған жаңағы әріптесіңмен егер ойласаң, білмеймін, Қазақстанның жаман болуын ойласаң солай ше, осының бәрін с учетом етіп, егер сен басшың жарым білсең, сен шүкір ете алмайсың да. Сондықтан ана мен маған осы мені жұмыстан шығарып қайтадан айтайын, мұғалім болып жүрді, мені жұмыстан шығарып жіберді да. То есть енді жұмыстан шығарып жіберді деген не деген сөз, мені қатты жақсы көрмеген ма екен ана жер, бар болғаннан да мен жақсы көрмейтін, бірақ солармен бірге ішімде беріліп жұмыс істегеннен кейін маған не болды, мен айтпаймын ба, мені басшым ашқан жоқ, маған Айдос деген ағамыз звонап шақырып алды ғой, жаңа айтып отырмын ғой, істеп жатқанымды көріп тұр ғой. Сондықтан да осы модель қатты көмектесті да маған. Құдай өзі саған шлагбаумды ашып береді дейсіз ғой. Әдемі болды Қуаныш мырза. Мықты, бір мысалмен. Бір қорытындылаңыз осымен, сіздің ойыңыз, иә? Қосып қорытындылап жіберсем күшті болатын еді. Ұзақтау. Өйткені уақытта шектеліп қалды. Айтсаңыз болды. Айта берейін ба? Не? Бүйтіп қалай түсіріп жатыр? Иә, осылай. Өйтіп тұрады ғой, бәкелесі ба? Деп жатыр. Не, мынандай ой келді. Так, сүйікті болу деген затқа ше, мысалы мынандай бір немен теңеумен алып көрейікші. Біз отбасын құрған кезде, үйленген кезде, немесе тұрмысқа шыққан кезде қыз балалар бізді бәрі әйтеуір бір сүйікті адамға шығып жатырмын, немесе сүйікті адамды алып жатырмын деп істейді да. Махаббатты қолап. Кемі солай сенеді енді. Бірақ сәйкесінше мен басында бір күтім болады, ол осындай болу керек, бүйту керек, бүйту керек. Сөйтіп жаңағы үйленгеннен кейін алғаш жаңағы күтімдер шашырай бастайды ғой, менің күтім жаңағы орысша айтқан кезде ожидание реальность болады да, жаңағы мен былай күтіп едім, мынау былай болып еді ғой деп ше. Қызығы бұл кез келген адаммен болады, кез келген саламен болады да. Даже сізбен болған ба? Бәрімен болады. Енді осы жерде қараңызшы, егер сол адам ол менің күтімді ақтамағаннан бөлек, ол мен күтпеген тағы да бір заттарды жасай алады ғой. Яғни мен ойламаған, білмеймін, бір шай дастарханынан бастап бір киімің болсын, күтімің болсын, басқа, яғни мен ондай болады деп ойламаған бір бонустар да.
Осы бола бастаған кезде не болады? Адамда қарым-қатынас орнайды. Яғни сізде минусы да бар дейсіз. Иә, иә, иә. Яғни мен ана азатқа деген бір махаббатым, ынтам, ниетім ояна береді де. Стивен Кови айтады ғой, жақсы көру деген ол андай бір күй емес, іштегі көбеліктер емес, ол әрекет дейді де, ол әрекет веб дейді де. Яғни сен біреуді жақсы көргеннен гүл сыйламайсың, сыйлық бермейсің, сен сыйлық беріп гүл сыйлағаннан біреуді жақсы көресің дейді де. Яғни ана әрекеттерден. Енді бұл жерде мынандай бір зат бар сияқты, біз ана саладан үмітімізді үзетініміз. Яғни мынандай реалиға алып келетін болсақ, немесе ол мынау менің салам емес ау дейтініміз зерттеу бойынша мынандай екен. Дэниел Пинктің Drive деген кітабында жазылады. Үш сипат бар дейді. Егер мен ана істеп жатқан затымнан сезінсем, не үшін істеп жатқанымды, бір былай ана міндетімді сезінсем, онда менде ондай құлшыныс өшпейді. Ана қарапайым мысал бар ғой, құрылысшылардың қабырғаға қалап отыратыны. Біреуінен сұрайды, қабырға қалап отырмын, екіншісінен сұрайды, біреу кірпіш қалап отырмын дейді, екіншісі қабырға қалап отырмын дейді, үшіншісі мешіт қалап отырмын дейді. Енді қайсының мотивациясы қай уақытта өшеді? Екінші бір сипаты ол біз дамып жатқанымызды сезу дейді. Яғни мен бүгін кешегіден жақсы екендігімді сезіну, көру. Бағана мысалы камбан сияқты әрекеттер ана кісіні белдің бәрі жек көріп жүрген салада жүрсе де жақсы көруін алып келіп жатқан сияқты. Прогресті көріп отыр, бақылап отыр. Үшіншісі сол жерде бір автономияның болу дейді. Өзімше бір шешім қабылдау жауапкершілігінің болуы. Осы үш сипат болатын болса, қай салада жүрсем де, мен осы саланы жақсы көре алады екенмін де. Мен айтқым келіп отырғаны, шеберлік мүмкін сүйікті іспен басталатын шығар, бірақ істі сүйе алумен жалғасады деп ойлаймын да. Ой, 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 ой. Өткендегі Омар Жәлелмен бүгін эфирде сөйлемегендігін бәрін шақырып шығарды ғой. Екі бұпсықты бір күнде айтты ғой ескендерге. Фамырза, бір қорқынды. Рабайдан оқсаңызшы білесе. Хорошо. Мен жаңа бүгінгі тақырып бір мастер туралы болды ғой, жақсы жұмыс істей алады деген сияқты. Біздің негізі қазаққа ең бірінші жетіспейтіні, мен өзім де жазып жүрмін, бірінші жан тыныштығы. Бізде әйтеуір уайымнан бірінші орындамыз біз. Суицид өйткені ол да көп. Екінші денсаулық мәселесі, денсаулық мәселесіне жөнді қарамаймыз барлығымыз. Ал үшінші мәселе бұл білім беру саласы, өйткені білім беру саласында бізде тетіктер көп, өйткені оқып жатқан мамандар, шыққан мамандар көп, бірақ қарасақ, еңбек нарығына қарасақ, ондай мамандар бізде жоқ. Сол сияқты мен өзім ойлаймын, бұл мәселелердің барлығын шешу үшін бізге мастерлар керек осы салада. Үлкен, үлкен мастерлар керек. Енді ол мастерлар бізде бар, ең қызығы, ең бізде бар. А олардың шықпай жатқан себебі ең бірінші ол қорқу. Просто бәріміз жұмыс істеуден қорқамыз, жаңағы комнатадағы тек ешқандай қимылсыз тұрған адамды алса болады. Екінші бұл сенімсіздік, қазақта сенімсіздік бар. Өйткені Ресей нарығына, басқа нарықты қарасаң, дым бітірмесе де адам әйтеуір сенімді тұрады, әйтеуір ең соңында бағанағы махаббатсыз басталған дүние әйтеуір жасап-жасап ең соңында сондай маман болып шығады. Үшінші мәселе бұл оқымағандығымыз деп ойлаймын. То есть бір затқа қатты қызығып, любопытный бола алмағандығымыз. Амал таппағанбыз ба? Амал таппағанбыз. Сондықтан осы үш нәрсені жасау үшін бізде бір мектептер жетіспейтін сияқты, ал мектептерге мастерлар керек. Сол үшін бағанағы комнатада тұрған, іш қимылсыз тұрған адам сияқты болмай, бізге іс-әрекет керек сияқты. Сонда мен ойлаймын, жалпы осындай мастерлардан Қазақстанға қазір бір 100 мастер жетеді ау. Сол ары қарай сол артынан шәкірт тәрбиелесе біздің қоғам жақсы жаққа жүреді. Сіздің бойынша жаңағы диджитал мектепте кел оқы деп атсыз ғой, сол ма? Прямо үйтіп айтпаймын, бірақ әркім өзінің саласында сондай мастер болады. Кесең жаман болмайсыз. Кесең жаман болмайсыз. Рахмет мырзалар, енді мен де бір несін айтып кетейін. Осы уақытқа дейін бізді көп ата-аналар, ағалар, інілеріне жаңағы көріп отыр. Өткенде де жаңағы өзіміздің әлі апар мырзалар айтады да, менің папам көреді, інілерімен бірге көреді, біраз көзқарас өзгерді дейді осы тобының арқасында. Сондықтан бұл бағдарлама шынымен қазаққа пайдасы тиіп жатқаннан кейін біз осы жерде сондай тақырыптарды көтереміз. Шыпыстыру мүмкін. Иә, әрине, арасында шыпыстыру мүмкін, арасында өтпейтін приколдар болып қалуы мүмкін, өзіміз күле беретін. Иә, мына нәрсені түсінгенім, шынымен қоғамда осы уақытқа дейін біз жастардан, өзімізден келіп жатқан інілерімізден тек қана ақшалай нәтиже күтеміз да. Ал мен ойлаймын, ата-ана, ағалар тек қана ақшалай емес, басқа да сол саланың шебер болып жатыр ма, қоғамға пайда келіп жатыр ма, сол жағына қарай қарап асықтырмасақ. Және қазіргі жұмыс істеп жүрген интернет маркетологты оқып жүрген студенттеріміз бар, барлығы бар, олар нәтижеге ертелі кеш еңбектенсе, жететініне сенсе. Вот осы кезде ғана біз ойлаймын, анау мен ойлаймын, адам мақсатына да арманына жетеді. Ақша да бәрі келеді. Тек қана сен өзің бағана Қуаныш мырза айтпақшы, осы бөлмедегі қажетті тиындарды тапшы. Бір нәрселер, дұрыс нәрселер жасап іздеп көрші. Ары қарай нәтиже ертелі кеш болады деп ойлаймын.
Мына бәрimiz мына жерде отқан азаматтардың барлығы бірденнен бай болған жоқ, бірденнен бұндай маман болған жоқ, бірденнен осындай кәсіпкер болған жоқ. Бәрімізге қанша жыл уақыт келді? Екінші болмады айтпақшы, акоп кезеңі деген сияқты бәрі өтті. Сондықтан сіздер де өздеріңіздің акоп кездеріңізді әдемі өз уақытымен өтіңіздер деп ойлаймын. Алғашқы продажамнан санайтын болсақ, алғашқы продажам 2005 жылы болатын болса, ойлаңыздар 16, е? Қазір 16 жыл, 16 жыл болып айналысыпты. Кейбір кісілер менің 16-шы жылғы нәтижемен өзінің 16-шы күнгісі немесе өзінің бір жылғы нәтижесін салыстырып депрессияға түсіп кетуі мүмкін де. Әлі-ақ келеді, анда болады ғой. Мен енді депрессия демекші, менде не армандайтын, мен саттарым болады андай. Черешнеші. Сонда черешненің өзі болады. Летний черешне. И поздний деген бар. Сонда кейбір черешне ерте пістегенде поздний черешне кесіп тастасаң ол болмайды да. Бәрінің өзінің бір несі бар ғой бұл. Уақыты бар да. Сонда мен бұл жердегі табандылық. Мен жаңа маған осы қатты не қалады қазіргі осы бизнесмен алып жүрген менің өзім жаңа қарындасым да бар, басқа қасымызда көп адамдар бар. Айтатынын өз осы саладан шынымен де комнатада тиындар жинасақ келеді. Бізге жұлзақ болады қазір нәтиже шығарып отыр, елдің бәрі жұлзақ болады несімен сетей, жұлзақ болады қалай бастап еттім де. Ол кісінің табандылығы алғашқы біздің курсқа келгеннен бастап көтеріліп келе жатыр. Ол кісі алғаш мастер курс қай жылы болды мәке? 2017-те болды ма? Ойлаңызшы 2017-тен бергі 4-ші жыл ма? Оның 4-ші жылғы нәтижесімен өзінің 4-ші айдың нәтижесін салыстырмау керек та. Сондықтан әр нәрсе болады. Бар болғаны біз өзіміздің жасап жатқан жұмысымызда табандылық танытсақ болды деп оны айттық. Подарок берейік мәке? Иә, бірден атыңыз қош бұрза. Мен атам, мен ойлаймын жаңағы ойымды жалғастырмадым, осы ойын бітірейін. Ең бірінші адамда энергия мен уақыт болады дедік. Оны бір қабілетке айналдырады. Ойлайды елдер осы бітті депші. Қабілет көп жаққа бармайды. Қабілеттен кейін от өнімге ауысу керек. Осы жерде негізі ақша осы жерде жатыр да. Көбінің бірінің қабілеті болады, бір қабілет өнімге айналмағаннан кейін анау кейбір кісілер болады ғой, долданады ше. Көп көрдім адамдарды. Қабілеті бар, бірақ ортаға әлі өнім қоймағанда ешқандай ше. Білмеймін. Ақыл айтады адамдар. Адамдар Фейсбукта, Инстаграмда отырып ақыл айтады, бірақ өзінің ортаға не түсірген киносы, не түсірген жаңа бір сериалы енді андай болатын болса өзі бір критиковать етеді, бірақ жазған кітабы болмаса ашқан бір бизнесі, то есть по факту істеген ешқандай қолмен ұстап көзбен көретін өнімі жоқ. Өкінішке орай көп адамдардың осы этапқа өтуде қиын бар. Осы қабілеттен өнім этабына өткен тағы бір бұл осының арқа келген Жандарбек Бұлғақов бауырымыз бар біздің. Сөз менеджментінен керемет кітап жазып шықты. Қазір қараймын уже Жәкеңді енді кезінде ақынның айтыс кезінде көп сынаған ғой, сол сынағаннан кейін осы өнім жазып отыр. Бұл қараймын анау кісі уже басқаша. Өйткені сөйтіп өнім жасаған адам қатты сынамайды, өйткені ол біледі ғой қанша несі бар екенін. Бос ана барабан сияқты ғой, бос болғаннан кейін дыңғырлай береді де ол. Сондықтан осы Жандарбек мырзаның шығарған кітабы, өзімнің бауырым Дархан. Сөз менеджментінен керемет кітабы бар, міне суретін қойып қойдық. Осыдан мен қанша штук сыйлыққа береміз? 10. Аз. Төртеуміз 40 штук мен. 40 штук мен беремін, лично өзім аламын. 40 штук. Әрқайсысы 10-10-10-10-нан қол қойып береді мынау үшеуі. Мен ақшасын бірақсыз, иә? Мен беремін, мен беремін. Ақшасын өзім төлеймін. Оны келісіп қол қойып бере беріп. Жоқ, бұл кісілер қол қойып береді. 40 штук. Төртеуі түгел болса деді ғой енді. 40 штук. 44 штук. 44 штук. Әдемі болсын деп па? 44 штук. 44 штук береміз. Осы неге? Қандай шарт? Ескендір таңдайды сол 44. Комментарийда жаңағы сөздің бір қадірі туралы ма бірдеңе жазсын, ең көп лайк жинаған комменттер аласасың болды. Жоқ, бітті. Қараңыз, бүгінгі сөз менеджменті бүгінгі тақырыпқа қатысты әдемі не жазған, комментарий жазған, иә? Иә, иә. Сөз менеджментінің несін пайдаланып отыр. Қалайда шығарамыз бүгін, жобалап 1-1.5 сағаттық біздің неміз болды, эфиріміз болды. Бұл жерде неше түрлі тақырып айтылды, там Филадельфиядан бастап аяқ жағында мынау недегі ойында комментарий тең жинаған біттік. Мен әдемі болғанымда аса басып айтты спикерлер, оны да мойындау керек. Жалпы осы біздің болған бүгінгі эфирімізде кез келген жерде кемі 5 сөйлемнен тұратын қорытындылама, бұл жерде жаңағы жасаған әрекет демей қой, просто бір сөз менеджменті ғой ақыры. Бір әдемілеп қорытындылап бізге бір шабыт сыйлайтын болса, мақтап құрмақтау емес, бір концептуалды болатын болса, осынша бетің әдемі болып қалды, жаңағы арық кетті деген көп қой мына жерде. Сондай болатын болса и арасында ең көп лайк жинаған болатын болса, лайк ең көп лайк жинаған 44 адамға сөз көп болып тұр ғой. Көп болып тұр, 300 мың кетіп тұр. Бір зат қостынайық мен осы сыйлықтардың тақырыбына. Анау сіздер бірінші маусым біткен кезде тур ұсыныңыздар ғой. 5 адам ба дегенше, сол жерде сіз шарт айттыңыз да, ол жаңа сторис салған болу керек, белгілеп, сторисіне 23 сағат болу керек деп. Қателеспесем мен 5 адам біріктедім енді жаңа посты ұнаған. Бірақ сол 5-еуінің қателеспесем кемі екеуінде
Tipti şeyinde ma story şok. Bol şart orun alacağı onda. İki adam kaldı. İki adam. Sonra ana kayda deyip adamlar bir soru veriyor. Şart şart orun alacağı şart tol orunda var. Sonra tümünde komentar yazdıdan. Ayamaz. Kateri espesim YouTube'da komentarı tiyegin. Kateri espesim platin emese tiyegin. Sonra tiyegin gezi yazı olayıp bizge de motivasyon veresizdir, şabıt veresizdir. Zaten 44 söz menjimetti kitabın. En popülerini 44. Комментарийга, э? Бас катырмайбыз, популярны деген таңдайбыз комментарийдин арасынан. Сөйтөбүз соларга 44 деп. Көм, айкен кыйнатпай экенсиз го сиз. Бу керемет болду. Бүгүн адем кеч болду. Рахмат барлыктарыңызга, урматтуу көрөрмөндөр, сиздер көргөндөрүңүзгө рахмат. Келеси бағдарламада жүздөшкөнчө сау болуңуздар. Жок, рахмат.